Assalamu alaikum, kadirli körermen, barşanızga hayırlı kün. Semey tele arnasının tikeli efirinde elge salem akhbarat saz bağdarlaması öz jumısın bastaydı. Adettegidey 2 saat kölemide xabar tarататın bulamız. Studiyada әріптесім Назерке Мұратқали және мен Ерасыл Кенжебек. Kadirli körermen, Abay oblısındağı kün rayın sinoptikte dal osılay bolşap otur eken. Biz xabarımızı jalğastırabız. Kezekte ataulı kündere aydara 5-ci sevirde orın alğan mağızda oqayalar men dünyaya kelgen tanımal tulğalar men birge tanıs bolayık. Bugün әлем бойынша көже күні аталып өтіледі. Осы бір тамаша тағамды кім ойлап тапқан әлемге дейін белгісіз. Десе де ыстық асқа нанды күтіп қосу ертеден бері әртүрлі халықтарда дәстүрге айналған. Кейінірек тағамға қосылатын ингредиенттер түрі көбейе бастады. Бір қызығы көже ұзақ уақыт бойы әлеуметтік жағдайы төмен азаматтардың асы болып саналған екен. Ал қазіргі заманда әлемнің кез келген ас мәзірінде көженің ондаған түрі кездеседі. Кей рецептілерді көріп тіпті таң қаласыз. Мысалы, Кариб аралдарында игуанадан көже пісіреді екен. Африка тайпаларының бірі банан, кофе және Килиманджаро тау етегінен алынған топырақтан сорпа дайындайды дейді. Жапон аспаздары кеспе мен шоколадтан көже пісіретін көрінеді. Сонымен қатар 1843 жылы Гонконг Ұлыбританияның иелігі деп жарияланды. 1920 жылы Бурабай демалыс орны ашылды. 1908 жылы әйгілі 100 кино жұлдызының бірі Бетти Дэвис дүниеге келді. 1916 жылы америкалық актер Оскар жүлдегері Грегори Пэк дүниеге келді. Я қымбатты көрермен, 5-ші сәуір елесінде сақталған елеулі оқиғалар мен есте қалса, әлем жұртшылығы үшін осындай ай толы маңызды күндерге толы екен. Сонымен қымбатты көрермен, біздің алғашқы сағатымыздың тақырыбын таныстырып өтуді жөн көріп отырмыз. Театр, тәрбие көзі тақырыбында сұхбат өрбітетін боламыз. Студиямызға жайғасқан қадірлі меймандарымызбен де таныс болыңыздар. Таныс болыңыздар, Ерке Бұлан Абдырахманұлы, Дариға жастар театрының көркемдік жетекшісі, Гүлжан Құдайбергенқызы, Дариға жастар театры әдеби бөлімінің меңгерушісі. Қош келдіңіз. Қош келдіңіздер, көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы. Көңілге көктемдей, тамаша. Керемет, қуаныштымыз. Енді бүгін және ертең маэстро жаңа қойылымның тұсаукесері өтеді, иә? Толығырақ спектакль жайлы өздеріңізден білсек. Рахмет. Бізде Дариға театрында бүгін 5-ші, 6-ші сәуір күндері маэстро спектаклінің премьерасы өтеді. Жалпы бұл маэстро спектаклі біздің жерлесіміз, жазушы, журналист Дәулет Сисенұлы 75 жасқа толып отыр биыл. Және де осы спектакльдің кейіпкері Әйткеш Толғанбаевтың туғанына 100 жыл. Соған орай біздің Абай облысының мәдениет басқармасының бастауымен, қолдауымен осы қойылым қолға алынып, бір айдан артық жұмыс жасалды. Бұйырса, бүгін мына көрерменге ұсынғалы отырмыз, тұсауы кесіледі. Енді жалпы бұл қойылымды алғандағы мақсат бір жағынан бұл жаңа айтып өттім ғой, жерлесіміз Дәулет ағаның 75 жылдығы. Енді Әйткеш Толғанбаевта көбі кейінгі мысалы буын біле бермейді. Ол кісі де өзіміздің жерлес, Абай ауданы Қарауыл ауылының тумасы, ең алғаш осы қазақтан шыққан тұңғыш кәсіби скрипкашы, кәсіби скрипка мектебінің негізін салған музыкант. Енді сол кісінің өмір жолын жаңа баяндайтын маэстро деп аталатын жаңа шығарманы, драматургияны Дәулет Сисенұлы жазған. Соны бізге ұсынып, театрға осыны қойсаңыздар, осы мерейтойға орай деп, осы бір айдан артық дайындық жүргізіліп, режиссері міне қасында отырған өзіміздің театрдың көркемдік жетекшісі, әрі осы бүгінгі болатын қойылымның режиссері Ерке Бұлан Абдырахманұлы. Енді толықтай жаңа спектакль жайлы осы кісі баяндап айтып берсе. Енді қайырлы таң, құрметті семей жұртшылығы, жерлестер. Жаңа мінекі Гүлжан әріптесіміз айтып кеткенде бүгін премьера кешкі сағат 17:00-де және ертең тура сол уақытта 17:00-де маэстро спектакліне барлықтарыңызды шақырамыз. Енді бұл спектакль жөнінде тоқтала кетсек, жаңа айтылғандай басты кейіпкер Әйткеш Толғанбаев, қазақтың тұңғыш скрипкашысы, скрипка негізін қалаушысы,
Kazak'tın Paganini de atağın alan maestro. Bu maestro degen atakta Aytkeş Tolganbayev Evropa'na şekilde jürgende alat. Yani Aytkeş Tolganbayev'in ömürü tolgan tragedia. 18 жасынан бастап соғыс аскер қатарына алып соғысқа аттанады, Ұлы Отан соғысына. Содан бұл ағамызды көрмегені жоқ. Тұтқынға түсіп, лагерден лагер, одан кейін жақтан елге оралып келген кезде өзіміздің ол кездегі саясат, қатал саясат, НКВД-нің қарауына түсіп, одан 25 жылға сотталады. Калымаға, Магаданға, оның 10 жылын отырып кеп, оның елге айтып келген кезде бүкіл үлгіттерін алып тастайды, сіз енді пленде болғансыз, немістерді тұтқында болғансыз деген сияқты түрлі-түрлі айыптармен. Енді толығын айтқанда, Айткеш Толғанбаев өзі енді талант, дарындылық жағына келетін болсақ, 5 жасынан бастап, 5 жасынан бастап домбыра, мандолин, гитара, гармон, енді қандай түрлі аспаптар бар, сол кезде соны бәрін меңгерген бала. Одан кейін 9 жасынан бастап скрипкаға ғашық болады, скрипка үніне ғашық болады. Ол кезде енді радионың енді ғана елге, енді ғана қазақ жеріне келген кезде сол радиодан скрипканың үнін тыңдап, скрипканың үніне ғашық болады, скрипканы көрмесе де. Содан Семей қаласында ол кездерде кинотеатрларда кино жүреді, ана мылқаулар кино істейді ғой, звуксыз. Сол кезде киноның алдында оркестр ойнап тұрады екен, сол кино көру үшін емес, оркестрді көру үшін, соның ішінде скрипканы көру үшін барады екен де, скрипканы үнін тыңдап. Енді бір қызықты кезі, бір таңғалатын кез, сол скрипканы армандай таңсайды, қалай ғана қолға түрсем екен деп, сол арманда қол жеткізген бір Балтақай деген ағасы, 91 сомға, сол кездегі ең қымбат қой, 91 сом деген сол кездегі мөлшермен, 91 сомға Семейдегі бір дүкеннен скрипканы алып береді. Соны баланы арман орындалды. Ал енді арман орындалды дер, скрипка қолға түсті, оны қалай үйренді десеңізші. Оны радиодан скрипканы үнін тыңдап, содан үйренеді, нотасыз. Ең күрделі аспап қой скрипка деген, нотасыз. Үлкен-үлкен шығармалықты, классикалық шығармаларда Шайковскийдің концерттерін, бірінші, екінші концерттерін үйрене бастайды. Енді ол енді 12 жаста Семейге көркем өнерпаздар байқауына қатысып, скрипкамен өнер көрсетіп, бас жүлдені жеңіп алады. 12 жастағы Айткеш бала. Біздің спектаклімізде де сол Айткештің үш кезеңі көрсетіледі. Айткеш Толғанбаевтың бала кезі, консерваторияда оқып жүрген студенттік шағы, одан кейін ересек кезі, яғни соғысқа тұтқыннан түсіп, осы кейін 70 жасында дүниеден озады ғой. Сол уақытқа дейін ықшамдап бір сағаттың айналасында сол спектакльді қойып шықтық. Ойлаймын, спектакль кеше сдача дейді, біз тапсырдық комиссияға, комиссия толық қабылдады. Ешқандай бір екі замечаниесі болмайды, кемшіліксіз болмайды, кемшіліктерді айтты, оны түзетуге тырысамыз. Сондықтан бүгін енді барлықтарыңызды сол спектакль тамашалауға шақырамыз. Келіңіздер, көріңіздер. Енді ал енді жаңа айттым, бала Айткешті бізде Заңғар деген бір баламыз ойнайды. Мектеп оқушысы, өзінің жасы қазір 13-12 деме, 13 деме, сондай бала ойнайды. Ал студенттік шақта ойнайтын 15 жастағы Айдын деген баламыз ойнайды. Ол осында қаладағы мәдениет арт өнер мектебі бар, сонда актерлық студияда қатысып жүрген бала, ұл бала, ол енді студенттік шағын ойнайды. Одан кейін өз ересек жігіттік шағынан бастап, бүкіл салмақта, бүкіл рөлді алып шығатын өзіміздің театрымыздың жас талантты актеріміз Темірлан Орашев деген бауырымыз сомдайды. Жақсы актер, Темірбек Жүргенов атындағы өнер академиясын бітіріп келген, қазір өзімізде қызмет жасап жатыр. Енді жалпы спектакльде тұлғаның жаңағы өмірі, басынан өткерген кезеңдері көрсетілгеннен кейін үлкен ізденісті қажет еткен шығар, иә? Жалпы зерттеуде қиындықтар болды ма? иә, әрине, кез келген туындыны алған кезде, кез келген материалды біз алған кезде, Айткеш Толғанбаев болсын, басқасы болсын, әрине, ең бірінші ізденістен басталады. Біздің де өзіміздің ішкі лабораториямыз бар, яғни лаборатория деген әр актердің өзінің лабораториялық жұмыс жүргізу керек. Мысалы үшін, мен бір кейіпкерді ойнасам, сол кейіпкер қандай? Егер ол
өмірде болған кейіпкер болсам, мысалы үшін айлайық Шәкәрімді ойнайтын болсам, Шәкәрімді тану зерттеймін, Шәкәрімнің өмір жолын зерттейміз, Абайды ойнасақта, Мұхтарды ойнасақта, басқасын ойнасақта, өмірде болған тұлға болса ол, оны біз зерттейміз. Деректерін, документтерін іздейміз, көп барамыз, кітаптарын оқимыз деген сияқты. Егер де мынау вымышленный персонаж деген болады, ойдан құралған персонаж, ойдан құралған пьеса, ол кезде енді ол да лабораториялық жұмыс. Ондай сен өзің, мен кейіпкерім қандай, ол қандай ортада өмір сүрді, қалай киінді, кімдермен сөйлесті деп өзің құрап, воображаемый құрап, соны қағазға түсіріп, кейіпкерін өзің суреттейсің. Яғни сөйтіп алып шығасың. Енді Айткеш Толғанбаевты біз қоямыз деп бел шешкен кезде, әрине бұрын соңды Айткеш Толғанбаев жайлы жай скрипкашы ғана ретінде танысақ, оказывается, ол кісіні көрмегені жоқ екен. Соны кітапханаға барып, ол кісінің өзі көз тірісі кезінде, өзі қартайған шағында жазып кеткен кітабы бар, «Исповедь судьбы жестокой» деп орысша жазған екен. Оны аударған Манатай Балтақайұлы деген өзінің інісі болып келеді. Туысы, сол кісі қазақшаға аударып, жұқа ғана кітап повесть ретінде жазған, өзінің басынан өткен тағдырын, қатал тағдыр тәлкегі деп аударылған екен. Сол кітап бойынша инсценировка жасап, Дәулет Сейсенұлының өзінің жазған пьесасы бар, «Маэстро» деген. Соны енді сол автормен келісе отырып, Дәулет ағай, мен кішкене өзгерістер енгізем, редактировать етем, инсценировка жасаймын, но сіздің бәрі сөздеріңізді жасаған алып тастамай, еңбегі бар ғой осында. Но өзіміздің тарапымыздан да қосамыз, кішкене көркемдейміз, спектакльдің өзінің линиясы болады жүретін, басы бар, ортасы бар, шарықтау шегі, финалы бар деген сияқты, соның бәрін жасауымыз керек қой. Енді Дәулет Сейсенұлы өзі жазушы болған, журналист болған деген, ол кісі енді драматург емес қой. Біз кішкене драматургия іздейміз, ішіндегі бір конфликтті уақиғалар іздейміз, сондайлар болмағаннан кейін әрине біз көркемдеуге тырысамыз. Кішкене бір жалаң дүние болып шықпасын сахнаға деп. Толыққанды бір спектакль шығу керек деп ойлаймын. Сондықтан да автормен ақылдасып отырып, телефонмен сөйлесіп отырып, осылай жасайық, былай жасайық деп екі жақтап ақылдасып отырып жазып, соны режиссурасын өзім қолыма алып, әртестерімізге рахмет, театр ұжымына, актерларға, ұлдарымызға, қыздарымызға бәрі қолдап, жұмыла көтерген жүк жеңіл дегендей, бәрі жұмылып, әркім кейіпкерлерді, персонаждарды бөлген кезде, әркім соны ізденіп, әкеліп, ол енді режиссурға жеңіл. Біз құр бағыт бағдарлама береміз, осылай болса екен, ол образды былай жасап көрсең қайтеді, былай істеп көрсең қайтеді деп, соны ары қарай кішкене кәсіби актерларға кішкене дәм беріп қойсам болды, ары қарай өзі суарып, егіп, баптап, өзі образын көркемдеп алып келеді алдыға. Сондықтан ондай тәжірибелі актерлармен жұмыс істеген өте жеңіл. Екеуіңіз жаңа айтып қалдыңыз ғой, автордың пьесасын өзгерістер енгіземіз деп, жалпы жазылған дүниені сахнаға шығару үшін қандай өзгерістер енгізіледі? Енді жаңағы бар нәрсені шығара салғаннан айырмашылық қанша? Көрерменге ұсынған кезде бір өзгешеліктер болып жатады. Енді режиссер, ол режиссерлік өзінің режиссерлік шешім деген болады ғой, өзінің көзқарасы болады. Мысалы оны жаңағы Еркебұланымыз айтып отыр, оны зерттейсің, көз алдыңа елестетесің, мысалы сондай өзінің режиссерлік шешімдері болады бұл кісілердің. Менің сұрамағым жаңағы режиссер тарапынан сахнаға шығару үшін қандай сахна, қандай өзгерістерді талап етеді бар пьесадан? Сахнаға жаңағы әрине кітаптағы бар дүниені қоя салуға да болады. Сол қалпында өзгертпей әкеп бүйтіп қоя салып, сөздерін бөліп, по порядку қоя салуға болады. Жаңағы енді бірақ енді режиссердің өз шешімі болады деп жатыр ғой. Бір сол кітаптағы бір уақиғаны көрсек, біз соны біз басқаша көреміз. Мысалы үшін Айткеш Толғанбаевтың өзінің жазғаны барында, мен қиналған кезде дейді, қатты қиналған кезде, зорлық зомбылыққа, концлагерде шыдай алмаған кезде, көбі аштықтан қырылып өліп жатқан кезде, ауыр жұмысқа шыдай алмай өліп жатқан кезде, қасымдағы концлагерде бірге жүрген тұтқындарды айтады. А мен де солай қиналдым. Мен қиналған кезде мен көбінекей балалық шағымды, балалар үйінде болған ғой, интернатта балалар үйінде болғанымды, ауылымды, туған туысқандарын елестетемін дейді, елестетемін. Сол маған күш қуат береді дейді, өмір сүруге, сынбауға, ары қарай қиыншылықты жеңуге маған күш қуат береді дейді. А сол уақиғаны, соны абзацты оқып, мен бір ой келді, осыны сахналау керек, осыны қалай сахналасам екен деп. Сол кезде
мына мыйга информация барган кезде адам өзү мазаланады. Осы кылай сахналасам экен, калай экен деп. Сосын энди үлкен ересек айткешин өзү кыйналган жери болот. Таяк жеп, НКВДдан соққысын көрүп, сандыракта өзү контузия алган соқуста. Сандырактайтын жери сол сандырактарды не істесем екен болот деп, сол кезде бала айткешти чыгарып жибериңиз да, бала айткешти чыгарайын. Осы жерге мен бала айткешти чыгарайын, экеуин диалогун жасайык деп. Сондай бір ой келді. Сонда спектакльдің ортасында айткешіміз қиналып жатқан кезде бала айткештің бейнесі келді. Өзім балалық шағы келеді. Жаңағы басында бірінші картинада ойнап жүрген Заңғарымыз сол ортасында келеді. Елес болып. Екеуі тілдеседі жүріп отырып. Содан енді жалпы спектакльді алып бастаған кезде ұйқы жоқ қой. Ұйқы жоқ, маза жоқ. Күндіз түні сол процесс, процесс, миың бәрі процесте, өзің процесте жүресің, тезірек осы әдемі қылып шықса екен деп. Сол бір күні осыдан недавно ғана осы алдың күні екі күн бұрын менің мынандай картина болған. Бала айткеш сол елес болып келген кезде қолындағы қағаздан жасаған ұшақ дейді, самолет дейді, сонымен ойнап шығатын бүйтіп сахнаға ойнап шығып бүйтіп екеуі ойнап жүріп тілдесетін үлкен айткешпен. Что-то не то, что-то дұрыс емес деген сияқты ойлар мазалайды. Сонан түнгі екі жарымда ұйықтап жатырмын. Ұйықтап жатырсам да миымда сол картина тұр. Ана өзгерту керек, өзгерту керек деген сияқты. Содан бір атта тұрды, жоқ паровозик. Кәдімгі мына паровозик бар, ойыншық. Бір вагоны бар. Сол паровозик ойыма келді. Паровозик, паровозик. Тұрып интернеттен, ойлыкстан ойыншықтар іздеп отырмын. Паровозик настоящий, маған паровозик керек, но игру үшін. Ойыншық. Ол жоқ екен. Содан түнгі үште художникқа жазамын, суретшіміз бар өзіміз. Наталья деп. Наталья, мне срочно нужно паровозик. Ана маған түнгі үште, сен неге ұйықтамайсың, қайдағы паровозик көрдім. Керек, надо, қазір. Келіп тұр осы, момент келіп тұр, ой келіп тұр, надо воплотить оны, іске асыру керек. Соны таңертең оңғыда жұмысқа барып, әлгі Наташаны машинаға салып, екеуміз базарға барып, ойыншықтарды аралап жүріп, мынандай паровозик, вагончикмен сатып алдық енді. Но ол бірақ қазіргі балалардың ойыншығы болып тұр. Алмағанды кейінгі дүниеге апару керек, оны артқа, тарихқа апару керек. Кәдімгі қара паровоз, сол паровоздың товары деп вагонымен Колымбияға кетті ғой, айткеш Таланбаев. 25 жыл сотталды, 5 ай жүреді сол, 5 ай. Алматыдан Магаданнан Колымбияға дейін 5 ай жүру деген жарты жыл ғой жолда тұтқындар. Сол енді бала самолет емес паровозмен ойнау керек деп мен айттым, осыны сатып алайық, нормально похож, но только мынаны красить етіп өзгерту керек. Сол дәуірге әкеліп берші маған дедім. Молодец, айттым, өзінің художнигіміз жақсы Наталья деген. Барып художник цехқа барып өзгертіп ана бояп бәрін тура сол кездегі сияқты маған әкеліп берді. Ауыл сахнаға шыққан кезде оған свет түскен кезде ол бала ойнаған кезде басқа әсер береді. Кеше комиссияға келіп өзі кісілерді айтып танып жүрсіз, сол көріністер өзі әсерлі екен дейді. Паровозбен бүйтіп ойнап отырып үлкен айткешпен тілдесіп отырады да. Ал сол сахнадан кейін ол уже болды, сол паровозға отырып 25 жылға сотталып кетеді. Енді ойлаңыздар, 5 ай жүру деген ол кезде жол жүру пойызбен ары қарай кемемен сұмдық. Енді жазған кітабымды оқысаңыздар, енді анау енді бұл кітапты оқысаңыздар, мен айтамын, бұл тек қана спектакльға емес, кәдімгідей бір киноға сұранып тұр ананың ішінде. Сен жақсы мықты сценарист болса мықты, неге мен ойлаймын, неге сондай, біз шетелдік киноларды көреміз, ах уф деп таңғалып отырамыз, өзімізде де сондай тұлғалар бар. Басында небір нәубет қиыншылықтар өткен. Мысалы үшін айткеш Толғанбаев жайлы толыққан бір сериалды әдемі күшті бір Голливудтан кем емес бір жақсы кино түсіруге болады. Ол үшін жақсы мамандар керек, жақсы сценаристтер керек, жақсы енді өмірі трагедия. Біздің қаншама мысалы жерлестеріміз, жаңа біз Шәкәрім қойылымын қойдық бұның алдында, онда да мысалы өзімізде өзі осы елден шыққан ғой, мысалы қаншама өмірінің соңына дейін ол кісіде трагедия, соғып атылып мысалы қайтыс болды. Мысалы Қайым Мұхамедханов, ол кісіде мысалы қаншама көрмеген жоқ, жаңағы концлагерьде ол кісіде 25 жылға сотталды. Мысалы бәрінің тағдырлары ұқсас. Жаңағы айткеш Толғанбаевта өмір бақи жаңағы халық жауы деген не таңып тастаған ғой. Ол кісі кейіне ізденіп жазып, анда жазып мында жазып 92 жылы ғана біз тәуелсіздік алғаннан кейін жаңағы Нұрсұлтан Назарбаевқа жазып, сол арқылы 92 жыл бірақ ақталған. Әйтпесе оған дейін халық жауы деп осы біздің өзі көрмеген жоқ. Қаншама НКВД сол кездегі ненің жаңағы списокта дейді ғой, тізімде сондай
енді өмірінің соңына дейін сол сон сондай қасіретпен сондай қайғымен күресіп сонымен кеткен ғой. Ал енді ақталды деп 92 жылы ақталады. Назарбаев бұны хат жазады, мен ақтансын, мен ешқандай халық жоқ емес, мен Қазақстан Республикасының толыққанды азаматымын деп Назарбаев шақыртуын шақырады, ол кісінің шақыртуын алады, келеді. Соң генеральный военный прокуратура бар, біздің елбасымыз бар, алдына барған кезде елбасымыз айтады, сіз ешқандай халық жоқ емессіз, сіз толық ақталдыңыз деп. Сол кезде сол сәтте есіңіз талып болады екен, айтқанша ол нәрсе талып болды қуанышта. Ал одан кейін 3 жыл өмір сүреді, 95 жыл 70 жаста қайтыс болады. Өкінішті сол 3 жыл бостандықта жүреді енді. Әйтпесе өмір бойы қана 58 статья халық жау деген клеймо дейді, печат дейді. Ол жарайды уақыт өсін, дәуір өсін, бірақ ол ары адалдығы жібермей тұр ғой, намысы. Мен да сатқын емеспін, мен енді ол кінәлі емес қой, тұтқынға түсіп қалған. Ол жерде енді айткеш Толғанбай сияқты миллиондаған адамдар бар, мысалы үшін. Миллиондаған адамдар бар, бірақ айткеш Толғанбай өзі жайлы толық факты бойынша кітап жазып кетті, ең абзалысы. Кітап жазылмаса болса, мүмкін ол кісі жайлы спектакльда қойылмас па еді, айтылмас па еді. Өзі ол кісілер жайлы айту да, сөйлеу де, қасында отырып бірге шай ішу де қауіп болған ғой. Халық жаумен бірге неге шай ішесіз, халық жаумен бірге неге әңгімелесесіз деген сияқты аңдау болған. Ол кісі енді көз тірісінде кітап жазып кеткен ең абзал дүние болды. Сол кітапқа сүйене отырып қазір инсценировка жасап сахналап жатырмыз, танытып жатырмыз. Бұл музыка әлемінде жүрген, оқып жүрген студенттер болса, музыка әлемінде скрипкада ойнап жүрген музыканттарымыз болса, олар білет, айткеш Толғанбай жайлы білет, жақсы білет, жақсы таниды, өйткені өздеріне жақын, зерттейді, оқиды. Енді қазір ғана бұл кісіні енді кейіннен осы аты шығып насихатталып жатыр ғой. Мысалы осы 100 жылдыққа орай былтыр қарсаңында үлкен халықаралық республикалық скрипкашылар байқауы өтті. Оны өздеріңіз білетін шығарсыздар. Осы біздің Абай облысының мәдениет басқармасының қолдауымен жаңа жақтан небір талантты скрипкашылар келіп, айткеш Толғанбаевтың өзінің ұрпақтары келіп, сондай бір үлкен байқау болған болатын. Енді мына бүгін біздің қойып отырған осы қойылым соның жалғасы іспетті. Енді бұл кісіні ары қарай насихаттай берсек, біздің жаңа келешек ұрпақ, ол біздің мысалы жерлесіміз айткеш Толғанбаев деп ертең соны кім біледі, ертең біз көбейетін шығар. Мысалы скрипкаға қызығушылық жаңағы балалар, иә, қоянатын шығар, жаңағы нелер көбейетін шығар, осындай скрипкаға деген қызығушылық. Енді біздің театрдың репертуарына жақсы бір қомақты үлкен бір жақсы туынды қосылды деп айта аламыз. Тамаша. Сәл сұхбатымызды үзейік, сәлден кейін жалғастыратын боламыз. Қадірлі көрермен, өздеріңізге кезекті бейне материалымызды ұсынғымыз келеді. Енді елімізде ұлттық құндылықты ұлықтап жүрген жандар өте көп. Мәселен, алматылық дизайнер қыз келіншектерге ұлттық нақыштағы белдемше, тақия және өзге де киімдер тігеді екен. Әріптесіміз шебердің шығармашылығымен танысып қайтқан, бірге сер салайық. Заманға қарай талғамда өзгерген, қазіргі уақытта арулардың ой өрнекпен көмкерілген ұлттық нақыштағы киімдерге деген қызығушылығы артқан. Негізінен осы корсеттерде тренд болып жатыр ғой. Кәдімгі обычный корсеттер, қара, ақ, соны оюларын жасаса күшті негізі. Сол қазақ екенімізді көрсетіп, негізі жақсы еді. Меніңше сол этностильдағы киімдерді дамытқан дұрыс деп ойлаймын. Әдемі сәнді көрінеді және де Қазақстан өзінде ол бренді болып бренді ғой, қарап тұрсаң. Әдемі нақышта, иә, алдағы уақытта білмеймін, ойлап жүрмін, алатын шығармын, бірақ әзірге жоқ. Осы жаздан бастап осы биыл тоқтамай тігіп жатқан үрдісім бар. Өйткені үйде отырған декреттік ана болып есептелемін, сондықтан бос уақытымда өзімнің осы мамандығымды одан ары күшейтіп, дамытып, кәсіпкерлік деңгейге жеткізу деген мақсат. Дәмелі Жұмабек сән саласында 20 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Ол Орал Тымсықбаев атындағы Алматы сәндік қолданбалы өнер колледжін бітірген. Бүгінде сәнгердің қолынан шыққан оюлы корсет, тақия мен белдемшелер қыз келіншектердің әрдайым назарында.
Топтама деп те айта алмайм, ол бир аксессуарлардын ичиндеги бийлдик. Казакча айтканда белдемче. Сол белдемчелерге эрекше токтолдум. Неге десеңиз, каз көп кыздар өздөрүн дене пишимдерин ошо белдемченин үлкен түрү корсет аркылуу өздөрүн ар түрлүү кийимдерин сыртынан ошо корсет аксессуарын тагып, сондай кийгимиз келет деп тутунуучулар көп заказ берет деп айтады го. Мисалы казыр әлеуметтик желе жакшы дамып жатыр, Instagram желеси сол жакта дайректке жазат, туустарым жазат, таныстарым жазат, неге корсет тикпейсиз, алат недик деп содан туундаган ой болатын. Дизайнер киімнің матасына ерекше мән береді. Себебі әр детальдің мазмұнын беруде маңызы зор. Әрі сәнді, әрі ыңғайлы. Айта кетейік, Дәмелінің киім тігу әдісі өте қарапайым. Алдымен киімнің өлшемін алып, үлгісін қағазға түсіреді. Кейін матаға салып, пішіп алады. Ол айына 15-тен астам заманауи киім тігеді. Қажетті материалдарды арналы дүкендерден тапсырыспен алдыртады. Өзі жұқа джинсы мата, әдемі күзге де, көктемге де, жаздың кешкі салқынына да өте ыңғайлы, терлетпейді, матасы созып кетпейді, жуғанда жаңағы түсі өңіп кетпейді. Ал бұл жолы мен сол корсеттерге тоқталдық. Корсеттен кез келген жерге, кез келген күні, кез келген киіммен киюге өте ыңғайлы. Дизайнер қыз-келіншектерге арналған тақия мен дәл мынандай белді айшықтап тұратын корсетті небәрі бір айдың ішінде тігіп шыққан. Қатты материалды пайдаланған дизайнер бұның санын болашақта тағы да көбейтпек. Тікелей эфирдеміз қадірлі көрермен хабарымызды жалғастырайық. Енді Еркебұлан мырза, Гүлжан ханым, өздеріңнің тараптарыңыздан көрерменге ізгілеп өздеріңіз тілектеріңіз болса, мархабат. Сау көрермендерімізге де тілеріміз, бүкіл семейліктерге, жерлестерімізге, Абай облысының азаматтарына барлық тілеріміз техна жақсылық. Облысымыз, семейіміз, қаламыз, өңіріміз өркендей берсін, өсе берсін, гүлдене берсін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын тек қана. Біздің тарапымыздан киелі шаңырақ театрымызда жолығайық. Тамаша. Сіздерге де көп рахмет. Осындай біздің жаңалығымызбен бөлісіп жатқанда үнемі жаңа шығармашылық байланыстарымыз. Бізде театрда қандай жаңалықтар болып жатса, соның басылық асында өздеріңіз жүресіздер. Міне бүгін жақсы ай, жақсы күн, жұма, осыне бүгін қадыр түні. Енді соған тұспа-тұс біздің де мына қойылым сәйкес келіп тұр. Бұл енді бір жаңағы айтқан атамыздың рухына деген елінің атынан, жерлестерінің атынан бір бағыштау шар, сол бәрі тоғысып келіп тұр. Бір жақсы бір күн болып тұр бүгін, қасиетті күн. Енді барлық осы жұртшылыққа, облыс жұртшылығына тілегіміз, оразалар қабыл болсын. Міне бүгінгі қадір түнінде тілеген дұға тілектеріміз қабыл болсын дейміз. Біздің де бүгінгі бастап жатқан қойылымыз бәрі сәтті өтсін. Енді көрермен көңілінен шығады деген ойдамыз. Жаңағы өзі айткеш атамыздың ұрпақтары келе жатыр. Абай елінен бір топ делегация келе жатыр. Енді бізге де үлкен сын бұл. Автордың өзі негізі Дәулет ағамыз Алматыда тұрады. Сол кісі міне келе жатыр, қазір түсте түседі. Енді осы кісілердің жаңа басын қосып, біз сағат 3-те театрда үлкен баспасөз конференциясын өткізбекпіз. Жоспарланып отыр. Енді соған сіздерді де, как бақ өкілі ретінде соған шақырамыз. Келіңіздер. Тамаша. Жалпы көп рахмет. Бүгінгі қойылымдарыңыз сәтті өтсін. Көрерменнің ықыласына, ыстық ықыласына бөленіп жүре беріңіздер. Әумин. Айтқандарыңыз. Барлық істеріңіз берекелі, табысты болсын. Әумин. Айтқандарыңыз сәтті өтсін. Рахмет. Я қадірлі көрермен, біз осымен хабарымыздың алғашқы сағатының алғашқы бөлігін тәмамдаймыз. Я қымбатты көрермен, сіздердің назарларыңызға келесі материалды ұсынғымыз келеді. Яғни кітап оқу, бұл төзімділікке баулиды, адамның қиялын ұштап, қиялына қанат, ой өрісін дамытады. Осы мақсатта сіздің сөйлеу мәдениетіңіз бен жалпы шығармашылық ойыңызға бағытталған түрлі ой өрісіңіздің дамуына өз үлесін қосатын кітап оқу жан-жақтылыққа баулитын анық. Осы тұста өздеріңізге ұсынатын келесі айдарымыз оқитын ұлт айдарын назарларыңызға ұсынамыз. Бізден алыстамаңыздар. Құрметті көрермендер, ұлттық рухани
рухани жаңғыру идеясы шеңберінде. Оқитын ұлт жобасы аясында Абай атындағы кітапхана оқуға кеңес беретін кезекті шығарма Мұхтар Әуезовтің «Қилы заман» кітабы. Мұхтар Әуезовтің «Қилы заман» романы 1916 жылғы Албан көтерілісін себебін, барысын, салдарын, тарихи фактілердің негізінде суреттеген кең тынысты шығарма. Ондағы кеңістік пен уақыт патшалық Ресейдің адуын қомағай кетеген кезеңі. «Қилы заман» Мұхтар Әуезовтің шығармашылығын басында жазылса да, аса талантты жазылған шығарма. Романда саяси ахуалдың кернеуі, шегіне келген шиеленіскен шақтағы қазақ елінің ар-намысы үшін күрескен ерлер туралы ой сезімдерін жеткізе алған. Отарлаушы үкіметтің қазаққа ғана емес, басқа да отар халықтарға, тіпті адамзатқа жат саясатын әшкерлеп, адамгершілік, әділеттілік мәселелерін әлеуметтік, қоғамдық ахуалдармен байланыстыра отырып, көркем баяндай алған. «Қилы заман» романында Мұхтар Әуезов сол тұстағы ресми идеологияның өнер атаулыға тана бастаған тақтамаларын тас талқанын шығарды. Сол замандағы қағидалар бойынша байлар мен болыстар ешқашан халық мүддесін көземейді деп ойлады. Шығармада ел ағалары, би, болыс, батырлар халық басына күн туғанда қасынан табылып, отаршыл үкіметке қарсы күреске шығады. Алайда қазақ қоғамы басындағы қайраткерлердің бәрі бірдей емес. Олардың арасында қара басынан басқаны ойлай алмайтындар да кездеседі. Осындай типтерде психологиясы да жан-жақты ашылады. Олардың арасында майдан жұмысы тізіміне іліккен баласын алып қалуды мақсат еткен еткендер, ауыл аймағы ағайын тумасын ойлаушылар да, тіпті парамен пайда иесін сезініп көмей бүлкілдеушілер де бар. Роман оқиғасы патша жарлығын оқу, елдің дірлігуі, жәменкені қоршау, қозғалыс басшыларының қамалуы, қарақол түрмесін жаны, соғыс, тағы да басқа оқиғалар уақыт кеңістік өлшемдерінде көлемді бейнеленді. Көтерілістің мақсаты қозғалыстың даму барысында өзгеріп тұрды. Алғашында ел әскерге адам бермейміз деп көтерілсе, кере-кере қамалған ел басшыларын тұтқыннан босат, кейін жәменкенің сүйегін бер деген талаптарға ойысады. Ақынның мақсаты анық отаршылға қарсы тұрған күштерді, аңқаулығы, үкімет саясатының хабары жоқтығы байқатуға шебер пайдаланды. Шығармада ер азамат бейнелері көркемдік шындық табылған. Жәменке, Ұзақ, Серікбай, Ыбырайлармен бірге, Ақжерке, Оспан, Жебірбаевтан бастап бәрі де 1916 жылғы оқиғасы тұсында болған нақты тарихи кейіпкерлер. Жазушы ереуілге бесене қатысушылардың ішінен бірнеше ұмытылмас бейнелерді жасады. Көрнекті қаламгер отарлаушы үкіметтің қазақ жеріне жасаған саяси ахуалын қазақ елінің ар-намысы үшін күрескен ерлердің көнекіз, қариялар мен жастардың ой әрекетін, іс-қимылын және елін жерін сатқан қазақ өкілдерінің көркем бейнелеген. Осы кітапты оқуға кеңес беремін. Қадырлы көрермен, біз бағдарламамызды жалғастырамыз. Жалпы бүгінгі біздің алғашқы сағатымыздың екінші бөлігінде таныстырып өтуді жөн көріп отырмыз. Салт-дәстүр ұлттың айнасы тақырыбында сұхбат өрбітетін боламыз. Студиямызға жайғасқан қадірлі меймандарымыз да бар. Таныс болыңыздар. Рысқұл Төлеуханова, қолөнер шебері, Роза Александрова, Асыл әжелер кеңесінің мүшесі. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы, тамаша. Керемет. Енді біз осыған дейін айтып өткенде, енді көже күні екен бүгін. Әлем бойынша тойланатын атаулы күн, мереке дейміз. Енді қазақтың жалпы қазақта да осы көже тағамы ерекше мәнге ие, көпшілігін атады. Жалпы қазақтың көжесі жайлы өздеріңізбен сұхбаттасамыз ба деген ойымыз бар. Жақсы. Армысыздар, семейліктер, сіздерді бүгінгі жұма күндеріңіз мүбәрәк болсын, оразаларыңыз құтты болсын. Осы эфирді пайдаланып отырып, кешкі болатын қадір түнінде жақсы өткізіңіздер, жақсы тілектеріңіз, дұғаларыңыз қабыл болып, еліміз аман жұртымыз тыныш болсын.
Енді мына көже тақырыбына келсек, көже деген өте халқымызда өте бірінші нағыз орын алады. Өйткені көже деген еттің сорпасынан, сөлінен, сүйектің сорпасынан жасалады. Көженің түрлері көп, наурыз көже бар, кеспе көже бар, бидай көже бар, ашыған көже бар, сұйытылған көже бар, көженің күріш көже, көженің түр-түрі кереметтей көп. Сорпа демекші мен енді сүйектің сорпасы деген адамға өте пайдалы. Өйткені адамның миы, миынан бастап аяғына дейін түгел нелер буын-буындардың бәріне сүйектің сорпасы өте керемет. Қазір аяқ ауруы деген керемет көп қой, соларға сүйектің сорпасын ішсе өте тамаша болады. Сондықтан мына көжелердің бәрінің 60% өзі судан, су құрамынан құралады. Мысалы үшін наурыз көжеміз 7 түрлі, 9 түрлі заттан жасалады. Наурыз көжемізге атталып өтсек, өйткені мынау жаңа жылға қыстан аман есен шықтық деп наурыз, жаңа күн деп наурыз көжемізді жасайды. Онда су, тұз, еттің сорпасы, бидай, дәндердің бәрін қосады ғой, сонда 7 түрлі, 9 түрлі дәннен жасайды. Оның бір құпиясы мына бидайды, дәнді көбі жастар білмейтіні, бұны алдын ала кешкіде 3-4 сағат суға салып қою керек дәнді. Соны кейін ол таңертең алады да бір 15-ақ минуттың ішінде пісіп шығады. Сондықтан анау наурыз көжелері өте дәмді болып шығады. Осы жолы наурыз болғанда кейбір наурыз көжелері дұрыс жасалмай жатты, енді оған құрт қосады дәмдеп. Құрт қосады, ал былай айранмен ашытқан көже дейді, оны наурыз көже емес, ол ашытқан көже бөлек болады. Сусын, ол тамақ, жолаушылар жола шыққанда, мал баққанда малшыларымыздың бәрі құртты езіп, жаңағы айран көжесін айранын ашытып, сүтті пісіріп айран ашытып, сол ашыған көже дейді бидай көже. Бидай көжені алып жола шығады. Ол деген адамға құнарлы, өте тамаша, әрі сусын, әрі тамақ болады. Сол бір-екі құртты мал тағып, соны ауыздарына салып ап жүріп, сонымен қойшылар, жылқышылар солай бұрын күнде. Ұзақты күнде қарындар ашпайды, тоқ жүріп. Қарындар ашпайды болған. Роза апай, енді өзіңізден білсек, тоқталып айта кетсеңіз, иә? Қайырлы күн болсын баршамызға, патша өңілі көрермендер. Бүгінгі жұма мүбәрәк болсын. Онымен қоса бүгін ең қасиетті қадір түні. Бүгін қарсы алғалы отырмыз. Барлықтарыңыздың бүгінгі түнде тілеген дұға тілектеріңіз қабыл болсын деп айтқым келеді. Енді көже туралы жақсы айтып кетті. Қай жерінен бастасам екен деп отырмын енді көженің. Ең бірінші көже бүкіл әлем халқындағы бірінші орында тұратын тағам. Енді қай асханаға, қай мейрамханаға барсаңыздар да байқайсыздар, ас мәзірінде ең бірінші көжелер тұрады. Первое блюдо деп айтады ғой. Және ең бірінші тағамды бірінші сіздердің алдарыңызға көжені әкеледі. Неліктен бұл өте танымал тағам? Өйткені көженің ең бірінші қасиеті ол сыйымдылығында. Сыйымдылық дегенде сіңімділігінде. Ол тез сіңеді ағзаға. Одан кейін ондағы қоспалардың дәрумендері өте көп. Екіншіден тағы да бір айта кететін жайт, ол көбіне диеталық тағам ретінде беріледі. Өйткені қоспасының көбі су болғандықтан калориясы аз, адамды семіздікке әкелмейді. Ал кейбір жағдайларда семіздіктен арылтуға көмектеседі. Сондықтан бұл көжелердің әлемдік деңгейде мағынасы өте зор. Ал енді біздің өзіміздің халқымыздың көжесі де ерекше. Ерекшелігі түрі өте көп. Ол енді айта берсек, кеспе көженің өзінің бірнеше түрі бар. Дәнді дақылдан пісірілетін көженің өзінің бірнеше түрі бар. Ыстық көжеміз бар, салқын көжеміз бар. Енді жаңа айтып кетті құрбым, біздегі ең бірінші орында тұратын ол наурыз көжі. Жақсылап айтып кетті, бірақ
өкүнүш көрөй Наурыз көжүнү биз жылына бир агырет Наурызда гана пісирип ишемиз. Энди башка убакыттарда бизде халкыбызда өзүбүздө, үйүбүздө, отбасыбызда кеспе көжү биринчи орунда турат. Не күндөлүктү ишпесек те, аптасына 2-3 рет бизде кеспе көжү деген болот. Энди сол кеспе көжүнүн өзүнүн бир нече түрү бар. Энди айта берейин ба ар карай? Я, я туп болот. Энди мисалы ол кеспе көжүнүн мына жаймасына байланыштуу бир нече түрү бар. Кеспе көжү деп айтады. Энди аны камырды ийлегенден кийин орап пышакпен кадимгидей кесемиз. Энди ол ар кимдин кесүүнө байланыштуу. Бирөө жуандоо кылып кесет, бирөө жынышкелей кылып кесет. Ал энди өтө жынышкей кылып кескен кеспе көжүнү биз жагы жынышкелегине байланыштуу айтабыз. Одан кийин салма көжү деген бар. Салма көжү дегенimiz ол жаңагы камырыңызды мына тас багып тилип аласыз, тилип алатты. Жайылган жаймаңыз тас багып тилип алатты. Оны төрт бүрчтү, төрт бүрчтү этип турап барып, кесип барып салат. Ал энди жылма көжү деген бар. Жылма көжү дегенimiz ол мына орустардын клетский дегенине уксас. Өйткени оны баурсак сыякты кып эсип аласыз да, мына колуңузга ороп, сол колуңузга ороп аласыз да, оң колуңуз менен жылып кайнаган сууга салып отурасыз. Ол клетский. Жок, ол колдомаңыз, ол мүлдөм башка дүйнө колдома дегенди өзүңүз билесиз. Биздин замандаштар, биздин курбулар мына 70-60, 60 60-жы жылдар биздин өзүбүздөй отбасыбызда көп жасаганбыз. Ол колдома дегениңизди жаңагындай лагман, ол лагман сыякты жиңишкей кылып эслетти. Содан кийин жаңагындай үзүп аласыз да, мына бас бармагыңыз менен, не болмосо мына суук саусагыңыз менен битип отуруп битип отуруп жасалат. Ол өтө ток. Не оны биз отбасыбыз менен отуруп, баарлыгыбыз кайсыбыз көп жасайбыз деп жарысып отуруп жасайтынбыз. Ол колдома деген ол азыр энди калып койду. Ол энди азыркы биздин мына ракушкага окшойт. Булай битип колуңуз менен саусагыңыз биткенде ана иши ракушкага окшоп дөңгөлөнүп түшөт. Одан кийин тагы бир көжү жаңа кеспе көжүнүн түрү ол сеппе көжү деген. Ол сеппе көжү менин апамдын көжүсү. Ол жаңа кеспеңизди кесип коясыз го. Кесип койгондон кийин апам маркум унду алатын да үстүнө себетин. Себетти ол аны кою болот. Канчама бала отурмуз тоюмду болот. Ана кою сорпасы коюланады го. Сол кезде ол тоюмду болот. Ал энди менин анам маркумдун көжүсү ол турамыш көжү дейт. Ул турамыш көжүнүн башка көжүлөрдү, мисалы биз этти кесектей салып, сонун сорпасына салсак кеспени. Ал мына турамыш көжүдө этти сактап турайт да, муну куурат. Куурып барып, суук суу куйуп, содон кийин барып калган жаңы картобун, одон кийин барып кеспесин салып, бул өтө дәмдүү ана маркумдун бизге үйрөткөн көжүсүнүн кеспе көжүсүнүн түрү болсо болот. Одон кийин жок, аны али күнгө дейин мен мисалы мен өзүм келиниме үйрөттүм. Мен анамдын биздин пісирип үйдө өшкөн көжүбүздү үйрөнүп алдым, азыр менин келиним де сону жасайт. Энди одон кийин мына дәнди дакыл дардан жасайтын көжүлөр энди ону баарлыгыбызга белгилүү. Ол бийдай көжү, ол тары көжү, ол күрүш көжү, ол бурушак көжү. Эми оону менен коса кара көжү деген бар. Ол энди анау атам заманнан бери келе жаткан биздин халкыбыз отуркушу болуп баштаган кезден келе жаткан көжү. Одан кийин биздин сүт көжүбүз бар, баарлыгыбыздын мына балдарыбыздын, немерелерибиздин сүйүп ичетин сүт көжүбүз бар. Энди анын да коспасы ар түрлүү. Мына осындай көжүнүн осындай түрлөрү айтты. Бул кеспе көжүнү көп жасайтын асказан ауырган адамдар. Өйткөнү мына кеспе көжү энди бир айдай асказан ауырган адамдарга берсе бар го, сол асказандан жазылып кететин. Сонда сондай бурунгу адамдар бар го, сонун касиеттерин баарын биле билген го энди. Сонун айтып отурганда биз таң калатынбыз. Сол күнү бою кеспеге ише берсе эмне болот деп тийсең, анын өзүн бир аны организмге тез сиңет го, энди суу сорпа го анау. Сонун кийин бар го, сону ичип солай асказан ооруларына сүйүп жазылатын бурундары. Энди бул көжө дегенimiz сорпа го.
Мына ас казан, баур, утабар нелердин бәрине өт жолдары, өт жолдарында казыр көп аурат. Тас болду, өт кислота, аны не ашты толуп кетти, сүйүп кетти дейди ғой. Соған бар ғой, бір кесе сорпа ішіп алып жүрсе таңертең уақытта адам ауырмайды. Бір кесе сорпа ішіп алу керек. Мына емдік нелердің көбі сонда. Мынандай мақал бар, мақал мәтел бар ғой. Орыстар ауруды монша мен емдейт, қазақ ауруды сорпа мен емдейт. Сол енді бұл көженің ең бірінші емдік қасиеті сорпасында тұр ғой. Ол ие, ол ана өздеріңіз білесіздер, енді аналарыңызды, әжелеріңізді айтып отыратын шығар. Әсіресе мына салқын тиіп ауырған кезде сорпаш терлейсің деп көже жаңағы кеспесін салып сорпалап жатады. Ол мына ыстықты да түсіреді. Терлеген кезде ыстық түседі ғой енді мысалы. Ал енді әлгі кейде құрт қосып беріп жатады. Ол неге? Құрт тұзды ғой. Тұзды болған тамақ, көже жаңағы тұзды болғаннан кейін адам шөлдейді. Шөлдегеннен кейін суды іше береміз. Ал енді жаңағы ыстықты бірден бір түсіретін жаңа су. Сонда жаңа біздің қазақ баяғыда біздің халқымыз анау заманнан бері көженің, құрттың барлық қасиетін білген ғой. Енді әлгі басқа халықтарда да бар ғой, мысалы ерекше әр халықтың өзінің көжесі бар. Мысалы мына жапондықтарда мисо деген көже бар. Бірақ ол ендігі біздің көжеге көбірек ұқсамайды, енді өзінің ерекшелі ғой, бірақ енді емдік қасиеті өте өте керемет деп өздері жапондықтар айтып жатады. Олар күнделікті, олардың күнделікті ас мәзірінде осы мисолар үзілмейді. Көп жасайтындары, толмайтындары, семірмейтіндері жапондықтардың құпиясы осы несінің ішінде екен. Енді орыстарды өздеріңіз білесіздер, борштары бар, шилары бар. Енді одан кейін мына армян халқында олардың бір көжесі 10 сағат пісетін екен. Сондай көжелер бар екен, 10 сағат пісетін. Енді мына итальяндықтарда қазір енді өздеріңіз білесіздер, мына мейрамханаларда, асханаларда пюре көже деген шықты. Білесіздер, иә, оны жаңағыдай езіп, бұршақты болмасын, жаңағы басқа нені езіп, картошканы жағы езіп көже ретінде ұсынады. Ол мысалы мына итальяндықтарда жеміс жидектерден істейді екен. 10-ақ минуттың ішінде дайындап шығаратын көжелері ылғи мына жеміс жидектерден пюре ретінде езіп істейді. Көже бар екен мысалы. Сонда енді әр халықтың ерекшелігі. Кавказ халықтарында да мысалы олардың да көжелері. Мына украиндықтардың харчосы бар, өздеріне жаңағы қалыптасқан тамақтары үйренген. Енді мына Кавказ халықтарында хинкал деген бар. Онда олардың ерекшелігі чеснокты көп қосады хинкалға. Томат. Томат қосып нетеді. Енді әр халықтың өзінің көжесінің ерекшеліктері бар, айта берсе, енді біздің енді қазақтың көжесіне жетері жоқ деп айтамыз. Енді қара көже туралы айтқым келіп отыр. Енді ол қара көже, мысалы былай деп айтатын үлкендер, бір күн ішкен қара көженің үш күндік күш қуаты бар деп. Өйткені ол қара көже мына бидайдың талқанынан пісірілетін дүние болғандықтан, мына бидайда дәрумен өте көп қой. Мысалы жаңағы лизин деген аминот қышқылы, мысалы е дәрумендері. Енді оны былай деп айтады, қара көжені жас босанған әйелдерге күш қуаты көбейсін деп береді екен, баланың сүті көбейсін деп береді екен. Одан кейін мына сырқаттанып тұрған сол кездегі мысалы сүзек деген аурулар болды ғой, содан сол аурудан тұрған адамдарды әл қуат жинасын деп береді екен. Оның бір несі, оның ішінде шайнап жейтін түк те жоқ. Ол құр жаңағы езілген сүйек, езілген талқанды езіп, сүт қосып, жылқының майын қосып істелген көжелер ғой. Енді жылқының майын өздеріңіз білесіздер, енді қаншама ауруға дәрумен таған ғой. Сондай міне біздің халқымыздың сонда бір ерекше көжелері бар айтқым келгені. Тамаша. Жалпы енді көженің түрлі түрлеріне
жақсы тоқталып кеттіңіздер, әр түрлі көшелердің түрлеріне, олардың пайдасына тоқталып кеттіңіздер. Енді сіздердің ас мәзірлеріңізде жиі ұсынылатын, әзірленетін көшелерге тоқталсақ. Көбінесе жиі қолданатынымыз кеспе көже. Нанды илеп, тындырып қойып, кішкене сонымен нанды жайып алып кесеміз. Сол жеңішке қылып, не қылып, солай кесіп, ол адамға сіңімді. Енді күндіз тамағын ішіп алады, түсте ішіп алады, кешкіде өзі ауыр болмау үшін кешкіде кеспе көже сондай жасаймыз. Ал көженің жасалуы оңай, етті сала-саласын, жаңағыдай турамшылап деген сияқты, солай етті салып, пысырып, бәрін сорпасына жаңағы дайын болған кеспені салып, өзі бір бұрқ еткізгенде алынады, ол кеспе көже тамаша болады, сіңімді өте жақсы. Енді бәріміз жасымыз үлкейіп келе жатқаннан кейін кішкене сұйық тамақ ішеміз ғой. Балаларды да соған үйретеміз кешкілікте. Анау қоюларды бүйтіп тығындай бермей, андай сұйық ішіңдер, сорып ішіңдер, кесіп ішіңдер деп солай береміз. Оны кейін қазір мынау әлгі грипп бар, не бар, неше түрлі вирус бар ғой, сол кездерде қайнаған суға құртты езіп қойып, соны құйып беріп, не болмаса өзін солай береміз ана құртты. Мынау құрт деген өте тамаша, ол вирустарды, ана нелерді, жаман зиянды заттарды жояды, әрі ол адамға күш қуат береді, температурасы әлгі нелері ыстық болып шығып тұрғанда оны түсіреді, сондай оның көп қасиеті бар, құрттың көп қасиеті бар. Сонымен мөлшері, мен өзімде өз бастым дәрі бермеймін, балаларға дәрі ондай бермеймін, осы сорпа, су сорпа беріп, жаңағы сүйекті қайнатып қойып, соның сорпасын беріп, жаңағы кеспе көже, сонымен сүйтіп емдеп аламыз енді балаларымызды. Бұл қазақтар білмей істемеген ғой, баяғыда дәрі болмаған, дәрігер болмаған ғой, осылай енді сорпамен, сумен солай емделген ғой. Ана сұйық организмге көп барған сайын адамның ыстығы да түседі, бәрі де түседі. Сонымен сол көжені көп жасаймыз. Пайдасы да пайдасы зор, өте зор. Балаларға да, үлкендерге де, бәріне келген адамда сүйсін бішет. Бір жерге қонаққа, неге кафелерге барғанда да бірінші сол сұйық сорпаға тапсырыс беріп, солай алып жатамыз. Сондай. Дәстүрлер сақталған, ә, сіздерде? Дәстүр сақталған. Наурыз көжесінде мен міндетті түрде әлгі фасоль бұршақ қой енді қазақшасы бұршағы фасольдің, сол бұршақты алып суға бір күн қойып қоямын да бұршақты саламын. Өйткені мына бұршақтың қасиеті мынау жаман ауру, рак ауруларына қарсы. Қыста әлгі ауырып шыққан адам бар ғой, анау несі организм өзі слабый болып келе жатқанда ана бұршақты ішке қойып кетеді. Мына іште неше түрлі дерттің ошақтары бар ғой, соны қабылдамау үшін сол ана бұршақ саламын, сонымен бидай салып солай көже. Оны мен жиірек қолданамын, өйткені бізге келетіндердің бәрі апа сіздің ана бұршақ көжеңіз қайсы, наурыз көжеңіз қайсы деп соны бәрі сұрап жатады. Сондықтан сондай көжелерді байланған жақсы. Көжелер күні құтты болсын, көжелер. Тамаша, көп көп рахмет дейміз. Өз жерде алғыс білдіреміз. Алтын уақыттарыңызды бөліп, студиямызға келіп қонақ болғандарыңызға. Енді ұлттық тағамдарымызға тоқталып жатсыздар, көженің түр түрін айтып бердіңіздер. Енді көрермен тарапынан білмегендер болса, сіздердің жаңағы айтқан дүниелеріңізді түйіп, біліп танып жатыр деген сенімдеміз. Көп көп рахмет. Жаңағы біздің де білмейтініміз бар екен, сіздерден біліп қалдық. Сондықтан алғыс білдіреміз, тек қана сәттілік тілегіміз келеді өздеріңізге. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, оразаларыңыз, қадір түндеріңіз сәтті өтсін. Тамаша, рахмет айтқаныңызға. Қадірлі көрермен, елге сәлем хабарында біз арнамыздың эфиріне өтетін түрлі бағдарламаларға аңдатпа айтып өтеміз. Солардың бірі Символ Айық бағдарламасы. Біздің өміріміздегі талантты жандар мен жұлдыздардың өнерін көрерменге паш ететін, олардың тұлғасымен таныстыратын Символ Айық бағдарламасын жіберіп алмаңыздар. Кезекті шығарылым ертең сағат 21:00-де арнамыздың эфиріне өтеді. Қымбатты көрермен, біздің
Bizden telearnadağı маңызды тақырыптарды қозғайтын, қызықты қонақтармен сұхбаттасатын әртүрлі бағдарламаларымызды жіберіп алмаңыздар. Сіздердің назарларыңызға танымды дүние ұсынуға әзірміз. Сонымен қымбатты көрермен, келесі айдарымызды өздеріңізге ұсынғымыз келеді. Бала тілі бал деп аталады. Себебі жалпы бала кішкентай кезінен қылықтармен, түрлі қызықтармен жалпы отбасын таңғалдырудан жалыққан емес. Сондықтан да өздеріңізді бала тілі бал айдарын көруге шақырамыз. Назарыңыз бізде болсын. Өздеріңіздің назарларыңызға танымды бала тілі бал айдарын ұсынамыз. Армысыз қымбатты көрермен, эфирде бала тілі бал айдары, сіздермен бірге мен Мерей Серікқызы. Кішкентай көрерменді экран алдына жақындап, бізбен бірге болуға шақырамын. Әсемпаз болма әрнеге, өнерпаз болсаң арқалан. Сен де бір кірпіштің еге, кетігін тап та бар қалан деп, өмірден өз орнын тауып, елімізге қажетті кәсіп иесі болу әр баланың арманы. Ал біздің арманы асқақ, қиялы ұшқыр балақайлар, болашақта кім болуды армандайды екен? Балалар, болашақта кім болуды армандайсыңдар? Мен өскенде полиция болам. Мен өскенде сындысы боламын. Мен өскен кезімде дәрігер болам. Мен өскенде военный болам. Мен өскенде мұғалім болам кепті. Не себептен бұл мамандықты таңдағыларың келеді? Адамда пайдасы бар. Оттан қорғаймын. Ал сендер армандаған мамандықтың пайдасы қандай? Бұл адамға көмектеседі, адамдарды емдейді. Балалар, сендер өскенде қандай маман иесі боламын деп ойлайсыңдар? Білімді, білікті. Біреуің дәрігер, біреуің ұстаз боламын дейсіңдер. Ал білікті дәрігер, мұқты ұстаз болу үшін не істеу керек? Ақылды болу керек, көп кітап оқу керек. Мұғалім болу кезінде ақылды болу керек, тәртіпті болу керек, білімді болу керек. Сендердің сиқырлы таяқшаларың болса, не істер едіңдер? Сиқырлы таяқша болса, мен адамды емдер едім, себе машина алып едім, мамаға көлік. Менде сиқырлы таяқша болса, мені мамаға көлік алдым, машина алдым, телефон алдым, үй алдым. Сиқырлы таяқша болса, мамаға көлік алып бердім, үй алдым. Шығарылымда өз мәресіне жетті. Келесі кездескенше сау болыңыздар.
Bizdiñ bağalardı salıştırıñız. Bizdi dabratsendi bekir aytpağan. Künbağıs mayı 550 teñge. Гигиеналык төсемелер 193 теңге. Дүкеннің мекен жайы dabratsen.ru сайтында. Көгілдір экранына ен жайғасқан қадірлі көрермен, баршаңызға қайырлы күн. Елге сәлем хабарының екінші сағатын бастаймыз. Естеріңізге сала кетейік. Студияда әріптесім Назерке Мұратқали және мен Ерасыл Кенжебек. Қадірлі де қымбатты сүйікті көрермен, армысыздар, жұма жақсылыққа толы болсын. Жалпы бүгін 5-ші сәуір әлем жұртшылығы үшін өте маңызды айтулы күндердің бірі екен. Өздеріңізді таныстырып өтуді жөн көріп отырмыз. Атаулы күндер айдарына назар салайық. Мың 1913 жылы Нильс Бор кванттық теорияға жол ашқан атомдар мен молекулалардың құрамын атты мақаласы жарық көрген болатын. Яғни мақаласын аяқтап, өзі ұсында. Сонымен қоса 1950 жылы кескіндемеші әрі суретші Ерлан Айтуаров дүниеге келді. 2012 жылы Қазақтелеком акционерлік қоғамы Павлодар қаласында ТМД елдерінің ірі дата орталығын сала бастады. 1936 жылы филология ғылымдарының докторы, профессор Қазақстанның ғылым академиясының корреспондент мүшесі, Қазақстанның әлеуметтік ғалымдарының академиясының академигі Өмірзақ Айтбаев дүниеге келген болатын. Сонымен қоса 1944 жылы еркін күрестен халықаралық дәрежедегі спорт шебері, Қазақстанның еңбек сіңірген жаттықтырушысы, еркін күрестен Қазақстанның құрамасының бас бапкері болған Аманжол Бұғыбаев дүниеге келді. Я, қадірлі көрермен, 5-ші сәуір күні осындай маңызды оқиғалар орын алған, танымал тұлғалар дүниеге келген екен. Біз хабарымызды жалғастырамыз. Кезекті тақырыбымыз әнсіз өмір өмірме. Елге сәлем студиясына жайғасқан қадірлі меймандарымызбен де таныс болыңыздар. Қадірбек Асханұлы, әнші, Жасұлан Мақаев, Уайскер ақын және Ербол Рахым пародист. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай? Рахмет. Көңіл күй жақсы ма? Жақсы. Керемет. Бастайық. Қадірбек мырза, өзіңізге сөз кезегін берейік. Енді бүгін сізде шығармашылық кешіңіз өтеді. Иә, Алла қаласа. Соған тоқталып өтсеңіз. Енді бүгін енді баршаға амандасып алайық. Ассалауму алейкум. Бүгін оразаларыңыз қабыл болсын. Енді тұспа-тұс келіп жатыр бүгін Қадір түні ғой. Қадір түні Қадірбектің концерті болайын деп деп. Иә. Алла қаласа. Сағат кешке жақын 6-да болады. Жақсы мен жанымды ұзатты шығармашылық кеш. Осы кеште енді бәрін кешке жақын келіп көріңіздер, тамашаларыңыздер дегенде, құдай қаласа сол әлі жаңалық емес болып тұр ғой, енді ашып жатырмыз. Жаңа әндер болады. Көбінде авторлық әндеріміз орындалады бүгінгі кеште. Көп әннің тұсаукесері бүгін өтетін шығар, иә? Біраз әннің. Енді міне досым ғой, енді жасұлан ағайдың да бүгін жақсы әндерін тұсауын кесеміз. Енді өнер болғаннан кейін бізде андай байланыс күшті да. Мысалы енді мен ән жазсам, жақын сөзін жазады дегендей байланыстырып сол әндерді шығарып, құдай қаласа бүгін енді бізде облыстық деңгейде бірінші концерт. Ауылдарды аралап біраз концерт қойып келгенбіз. Сол бүгін тұсауын кесіп біраз әннің жақсы бір кеш болайық деп тұр енді, құдай қаласа. Сәттілік тілейміз. Жалпы енді Ғаділбек аға, бүгінгі кеште орындалатын әндерге тоқталсақ. Орындалатын енді бізде мен енді әндерімдің біразын Семейге арнаппын енді. Бірақ оның бәрін қысқарттық. Құдай қаласа Семей туралы бір екі үш ән айтылады. Одан кейін енді патриоттық әндер, авторлық әндерде. Біз жаңа айтып отырмыз, әкең әнде Семей туралы болып бара жатыр. Енді Семей концерт қойғанның облыс болғалы қуанып жатырмыз ғой қатты. Сол тақырыпта болады. Енді бүгін Қадірдің болғаннан кейін мен өзім негізі дәстүрлі әншімін. Дәстүрмен бастап эстрадамыз бар, терме бар әр жанрда. Солай кетеді. Арасында кеш қонақтары бар дегендей айтыс болады. Солай жалғастырамыз. Яғни толықтыра кетейін.
Толықтыра кетейін, енді бұл Құдай қаласа, енді Алла бұйыртса, кеш сағат 6-та қалалық мәдениет сарайында үлкен жақсы мен жаным дос атты кешім бермекші. Абай облысы болғалы Семей өркендегелі міне 1-2 жылдай уақыт өтті ғой. Соның аралығында ауыл аймаққа негізі ән кештерін беріп жүрген жігіт Қадырбек досымыз, жолдасымыз. Бірақ Абай облысы болғалы берге Семейіне ең бірінші кешін бергелі тұр. Өзі дәстүрлі әнші, далада жүріп жай ән айтып жүрген қазақ емес, алдында ұстаз көрген білімді әнші бұл. Бір жағынан дауысын былай бір бөлік қойған кезде Семейді Құдай бұйырса әнімен бір таң қалдырып, бір тамсантады-ау деп өзіміз де күтіп отырмыз. Және мен де мақтап өтті ғой, мына Семейде ақын болып, ақынбыз деп мақтанып жүргенімізге бір шама жыл болыпты. Осы Семейге арнамаған бір әніміз болмасын деп жақында бір әніміз шығарған едік. Сол ән шыға салған кезде осы Қадырбек досымыз осы әнді мен айтсам деп қол қылап еді. Бұйыртса соның кешке тұсауын кесейік деп отырмыз. 3 жыл бұрын берген бұл әнді негізінде бар ғой. Содан әрбір тойға барғанда өз орындайды да. Тастай өз орындап сайтты. Сосын кейін негізі бұл ән Қадырбектікі, Қадырбектен тыңдайсыңдар деп жүрген, сол ұялғаннан осы кешті алып шықтық енді деп. Тамаша. Жалпы енді осы әнді көрерменге тарту етсек. Тарту етейік е, бірақ не ғой? Эстрадный ғой. Былай эстрадада орындалады. Эстрадада орындап, менен солай дайындалдым. Сәкең домбырамен былай орындайды негізі. Екі стилде де орындалып едім ба сонда? Иә, домбыраны сүйемелдеумен орындасақ. Жақсы, бірінші Қадырбектен ән сұрайық па? Иә, Қадырбек мырза. Қалта салайық енді. Ең алдымен өзіңізден енді өзіміз аттырдық әндерден бір ән орындап берейін. Семейліктерден домбырамен Жәкең өзі орындасын енді. Солай танып тұр ғой. Енді бағана айттық қой, шығармашылық кеш көбінде аттырдық әндер орындалады деп. Мынау 2009-да ғой деймін. Негізі мен де ақын болатынмын біраз. Өлең жазып солай жүрдім ғой. Өлеңдерім өтпейді, андай поэзияға қатты жақын емес екен. Бізге келген кезде ұялып тастап кетті. Содан бір күні бір досым айтады маған, әй сен жазып жүрген өлеңдерің көбі әнге жақын екен ғой, неге ән шығармайсың деп. Сол 2009-да ғой деймін, бір бала өмір, бал өмір деген бір ән жазғанмын. Дәл қазір соны енді тартып өтейінші, енді шығармашылық болғаннан кейін тамаша тыңдайық. Жайдары шуақ жаз болған күндер, еркелеп есіп елігі ойнап, шағалақ қу қаз қонған гүлдер. Балалық шағым асылым менің, ең жақсы ойың асығым менің. Періште едік пендеге айналдық, арам жолдарға бас имеп едік. Жүректер жүзсе тамсанған едім, көлдің шетінен қарсы алған едім. Салдырап аққан бұлақты тыңдап, талды жаңғырта ән салған жерім. Балалық шағым асылым менің, ең жақсы ойың асығым менің. Періште едік пендеге айналдық, арам жолдарға бас имеп едік. Есейдің биме ағайын туыс, арманым биік аспанда жұлдыз. Жүрсіңдер енді сағыныш болып, құлын тайдай боп жарысқан ұлғыз. Балалық шағым асылым менің, ең жақсы ойың асығым менің.
Перишті едік, пендек айналдық, арам жолдарға бас имеп едік. Перишті едік, пендек айналдық, арам жолдарға бас имеп едік. Әдемі шарты. Осы алғашқан дерін бір болатын да жазып жүрген. Бұл да бүгін кеште орындалатын шығар енді. Иә, Құдай қаласа орындалады. Негізі мен жазған әндерім біраз бар негізі. Енді ол бір кешке сыйғызу мүмкін емес екен да барлық әнді. Сосын кейін енді халық енді андай менікі енді көп құлақтарына сіңбегеннен қабылдамай қалуы да мүмкін. Сол үшін жаңағы танымал әндерді өзім жақсы көретін орындап жүрген репертуардағы әндерді де алып шығып жатырмын. Сондай әндер қосып кешке жақын бәрі жаңалықты көреді ғой енді кеп. Тамаша. Айта берсе дәм кетіп қалатын шығар кеп керісін концертте. Енді дәстүрлі ән өнері эстрада деп жатырмын. Жалпы қалай қадам бастыңыз әншілік өнерге? Бұл балалық арман ба? Қалай келдіңіз? Негізі мынау жалпы әнші болып жүргеннен кейін қайдан келді өнер деген сұрақ қой. Бұл енді менің әкем де атам да өз кезінің салсерлері болған кісі негізі. Ақындыққа, әншілікке бәріне бар болған. Мынау енді жаңағы үйдің жақсы болу ағашынан, баланың жақсы болу нағашынан дейді ғой. Мен нағашы жағымда ұлы нағашы дейміз ғой, мына адамның нағашысы Қибаттауда деген кісі халық әртісі болған. Содан сол кісі ана концерт қойған кезде мені көтеріп үйден алып кетеді енді біздің жаққа келген кезде. Содан сахнаға отырғызып қояды, бұрыш жаққа концерт біткен көтеріп алып кетіп жүрген. Сол кісіден келді ма деймін, ол кісінде қаншама әндері орында, бүгін енді орындаймын сол кісінің бір әндерін. Солай келді ғой деп ойлаймын енді. Бірақ тегімізде бар болып тұр ғой, нағашы жақта да өзіміздің жақта да. Керемет. Тамаша. Жалпы енді әр тұлғаның өмірде ұстазы болады, иә. Ұстазынан білім алады, тәрбиенің көзін, тағылымды ұстаздан алады. Енді өнердегі, өмірдегі ұстаздарыңызға тоқтала кетсеңіз. Енді өмірде ұстаз көп қой, мен өзім андай барлық кісімен жақсымын, қарым қатынасым жақсы да, әйтеуір бәрі жерде күшті көріп жүремін деп па. Ең көбінде мына біз енді әндердің тыңдап өстік қой мына. Енді Тұрсынғазы аға, Тұрсынғазы рахим ағаларымыз, Нұридин ағаны керемет тыңдайтын, сол кісілердің дауыстарын қасында отырып, ол кісілердің ақылын айтып, әлі күнге дейін сол кісілердің әндерінде өздерінде жақсы көремін, бірақ дәл сол кісілерді енді орындай алмай жүрміз ғой біз енді. Семейді айтқанда. Толғанбай аға, жаңағы Берік Омаров ағаларымыз қасында отырып тыңдап, домбыраның қағысына дейін андай қарап алып, өзім мен маған жақындап ұстаз болып келе жатқан кісілердің бәрі біресе біреу астындағы, біреу өмірден өтіп жатыр екендей болып жатыр ғой енді. Бірақ енді өте мықты кісілер еді Тұрсынғазы ағалар. Одан енді Қайрат деген ағамыз болды, Қайрат Қабышев деген кісі, мықты дәстүрлі әнші ғой, қазір Семейде Шәкәрім университетінде оқимын. Сол кісінің әнін керемет тыңдаймын, Жәнібек Кәрімовтің шәкірті ғой ол кісі. Солай ізденіспен ары қарата жұмыста жүріп жатыр ғой. Қадырбек досымыз енді ән жағынан айтып отыр ғой, енді сұрақтарыңызды біраз кеңейтіп жауап берсек, бұл жігіт негізі Семей қаласындағы үлкен қара шаңырақ Мұхтар Әуезов атындағы педагогика колледжінің түлегі, сол жердегі қазір енді мүдірі деп айтамыз ба, қазақшалап директоры Шағангүл апамыздың да үлкен қамқорлығын көрген жігіт, алдынан білім алып, алдынан тәлім алған жігіт. Ұстаздардың қасына мен де бір қосып қояйын деп тұрмын. Орасы да. Керемет. Енді жаңағы бүгінгі шығармашылық кеште көптеп авторлық әндер тыңдарманға ұсынылады деп жатырмыз. Жалпы ән жазуда неге мән бересіздер? Енді жаңағы бірлесіп жазған әндер де бар деп жатсыздар. Енді бүгінде байқаймыз, заманауи әндерде ырғақтылыққа, әсем әуенге басымдық беріліп кетті. Осыған Ербол жауап берсін. Қалай деді? Ән жазу. Жалпы ән жазуда неге мән берген жөн деп сұрайсыздар? Мәтін немен? Негізі мен ән жазған кезде көбінде сөзіне қараймын. Қазір мысалы ән жазылады, мен енді біраз нелерде әні бөлек ойнап жатады да, сөзі келмейді мүлдем. Мысалы енді ән болғаннан кейін сөзіне сай болып адам жүрегіменен тыңдайтындай болу керек қой. Көбінде қазір енді ән жазып отырамын, бірақ қана сөзіне мән беріп отырамын да. Сөз мықты болған дұрыс деп ойлаймын. Өзім ойымен. Ерекең қалай ойлайтынын білмеймін. Дұрыс. Солай ғой негізінде. Құдай бұйыртса
Ardо дурдууга жакын халык азыр тойдун эндерин аңсап кеткен заман болду кой. Тойда ким жаксы бир билеуге икемге келетин бир эн айтса, сол анчы булайша айтканда хит болуп кетти азыр. Бирок бул кеште тойдун да эндери бар, арасында көңүл күйдү көтөрөтүн да эндери бар, бирок сөздү сапалы, эни де сапалы, санага сыятын абайша айткан абайша айтар болсок эстендер Кудай бирса көбүрө орундалмакчы. Биздин Семей аумагыбыз жалпы Абай облусу сөзгө катты мен беретин калкбыз кой. Анын да эси бар, эсери бар деп тыңдайтын казакбыз. Эстендер орундалат деп сенебиз. Кудай бирса. Биздин энди өвөндөр көбүндө казакый сосун. Казакый өвөн энди казыр кыргыздан өзбектен энди кырды оган элик деп сол жайында жазган эндер көп кой. Ал эн мен тыңдармандарым мен де өзүн чачып жатат анда сен казакка жакын казак эс чыгып турат эниңден деп. Энди мисалы жакеңде сазгерлиги бар кой. Онун да эндерин тыңдасаң сой казакка жакындабыз кичкен. Бирас. Тамаша. Жалпы энди Жасыл анага өзүңүз менен бирге кара домбыраны касиетти аспабыңызды да алып келипсиз. Энди өзүңүздөн колко сурасак. Негизи кешке айтамыз деп эдик. Семейге тартуубуздун бир куплетин кайрайык анда. Кудай берсе. Биз семейликтерибиз деген э. Болса дау калмай тугун, Кабанбай болса жау калмай тугун, Азаматым мен алысар болсаң, Атынан ешкім аудармай тугун, Біз семейліктерміз. Жасынан ұлы атқа мінедің, Жаратқан ашқан баққа білетін, Талайды сөзден сүріндіретін, Абайдың жырын жатқа білетін, Біз семейліктерміз. Жасынан ұлы атқа мінедің, Жаратқан ашқан баққа білетін, Талайды сөзден сүріндіретін, Абайдың жырын жатқа білетін, Біз семейліктерміз. Әлихандардай армандай туғын, Арзан атаққа алданбай туғын, Екі ауыз өлең орындай қалсаң, Оған да қатты таң қалмай туғын, Біз семейліктерміз. Жасынан ұлы атқа мінетін, Жаратқан ашқан баққа білетін, Талайды сөзден сүріндіретін, Абайдың жырын жатқа білетін, Біз семейліктеріміз. Деп айтқан еді. Тамаша, керемет әуен екен. Осылай қысқа нұсқа айтып қояйық деп отырмыз. Енді толығырақ бұйыртса, кешке кеште тұсауын кесеміз. Алла бұйыртса, сол кезде бағасын бере жатырсыздар. Тұсауын осы жерде кесіп тастадық ау уже. Жалпы шығу толығын біз жартылай ғана. Кешке көп әннің тұсауын кесейік деп тұрмыз ғой. Жалпы әннің шығу тарихын өздеріңізден білсек, жалпы қалай идея келді семейліктер жайлы. Туынды жазу ғой. Әннің авторы айтсын. Ер бол келді бір күні үйіме десем қалжын. Енді семейде жүрген ақын жолдастары бар, айтыскер ақындар бар, және де ұстаздарымыз бар. Осы ақынбыз деп мақтанғанда сондайсыңдар, семейлеріңе бір арналатын бір тартуларың жоқ деген кезде біраз ұялып қызаратынбыз. Енді ән деген өлең сияқты емес, бір кеште отырып бір ойланып ұйқасын келтіріп жаза салатын дүние емес. Содан бір 2-3 жылда ұялып жүргеннен кейін 3-ші жылы айтып туған өлеңіміз ғой енді. Осы семей туған ауылымызға өлең арнадық, көкпектімізге өлең арнадық ауданымызға. Осы семейге де бір ән арнайықшы деген ниетіміз болған. Неге десеңіздер, анау Рахат Тұрлыхан туған қалам семейім деп әнге шырқағаннан кейін семей туралы бір жөнді ән шыққан жоқ. Үш Құранның семейім деген әні бар шығар. Бірақ ол да қатты насихатталған жоқ. Осы семей туралы бір жарқ еткізетінде бір ән жазуымыз керек еді. Ондай ойда біраз сазгерлер жүрді. Енді алды болып енді өзім жазып қойыппын енді. Ағаларым ренжімейтін шығар.
Kuday verseğinde köremiz endi. Semiyliklerin bir şattanıp, mahtanıp orında ürse, bizden artık bağıtta adam bulmaz edi. Tamam şan. Tamam şan. Ғадылбегаға, жена, өзіңіз айтып өттіңіз, басқа өңірлерде де жеке шығармашылық кештерімді өткіздім деп. Тоқтала кетсеңіз. Мен 2019 ба? 19-да ғой деймін. Монғолияға барып келдім концертімде. Ол жақта өткіздім. Одан кейін Ұржарда, Лайбұлақ, Тасбұлақ деген ауылдарға бастадық. Сосын мына жаңа Семейге қарасты осы ауылдарын біразына қойып келдім. Сол карантиннің алдында болды бірақ ол кештер. Енді Семейге концертімді ұйымдастырып қояйын деп жатқан кезде карантин болды деді, болды жабылып қалды. Одан кейін карантин ашылды. Тоже бір қалғанның нәрсе қала берді. Көзіміз ашылды. Одан кейін де жақында дайындалайық деп сол жаңа Жәкен айтқандай көзіміз ашылды. Сосын қарық қой концерт берейік деп. Сол биылға дөп кеп тұр ғой. Мен көп айтып жатырмаған. Сен әтеге ораза кезін әте қойып жатсың ба? Оның үстіне қадыртымға тар кеттен мен баш мүлдем анан есептемеппіз, ойламаппыз да. Мен бәрін Алланың бұйрығы шығар, сол күнге тарып жатыр. Содан кендетті жаңа кешке термелерді қосып, енді ел сүйсінетін не қылайық деп жатқан жайымыз ғой біздің. Енді бұған дейін жалпы шығармашылық кеш сұраған тыңдармандар көп болды, өзіңізге ұсыныс айтып, қашан болады деп сұрап жүргендер. Болды. Иә, болды. Оны мен осы ауылдар жаңа айттым ғой, ауылдар алып деп, ауылға алып барып келгеннен кейін кәдімгі ауылдың әкімдері, апалары, аталары жиналып, ой балам енді бізге қашан келесің, қайта келсеңші деп сол ауылдың өзіне шақырып жүргендер әлі көп. Енді құдай қалса осы кешті бергеннен кейін ауыл жаққа да ат басын бұрамыз ба деген енді ойымыз бар, Алла қаласа жоспарда бар. Енді концертті кешке дейін тағасына күтіп жүрген көп, енді звоноктар түсіп жатады. Таяқ балды дайынсыз ба, менен бекер ұбайын деп жатқан кісілер бар екен енді сезіп жүрмін. Тамаша. Енді жалпы кез келген өнер адамы үшін, шығармашыл адам үшін жалпы әр келген жыл үлкен жоспармен басталатын шығар. Әр өнерпаз жақсылыққа жорып жатады әр жылды. Жалпы 2024 қалай басталды? Қандай жоспарлар бар? Сол жайлар өзіңізге білсек. Жақсы. Енді біздің қазақта Наурыз жылдың басы деп. Наурызды орыстардың январьнан биік қоятын қазақпыз ғой. Біз үшін Наурыздан бастап жыл басы басталады. Не Наурыздан асты сәуірі болды. Сәуір болса тәуір болады дейді біздің қазақ. Мына жер-жерде көктемді қар суы еріп, ауылдарды су басып жатқан жерлер бар. Кешегі айтыста да айтқанбыз. Құдай тағалам сол кісілерге ең бірінші сабыр берсін, бала шағасы мен далада тұрған ағайындарға. Осы биылғы жыл Құдай оңдап барша қазақты біреуге күнін қаратпасын деп тілейміз. Биылғы жоспарымыз осы Қазақстан республикасында тұратын барша қазақ кредиттен ұтылып кетсін деп бастап тұрмыз енді ниетімізді. Ең бірінші тілек сол. Тамаша. Иә. Енді биылғы 2024 23-те жаман болған жоқ қой. 2024-те осы басы енді мынау көктем міне кетті ғой енді. Біздің енді басы жаман болып жатқан жоқ деп ойлаймыз. Бірақ Құдай қаласа әлі де істейтін нәрселеріміз алда деп ойлаймыз. Мысалы жазарымыз халыққа берерміз, енді біз өнер адам болғаннан кейін басқа жағынан көмектесе алмасақ та осы ән жағынан, өлең жағынан енді халыққа біраз нәрсе дайындаудамыз. Енді бұл концерт бұнымен шектеліп қалмайды ғой, әлде де үлкен жоспарлар құрып жүрміз енді. Бұның бәрі енді іске ассын. Адамның жоспарлағаны болмайды, Алланың бұйырғаны болады деп жүрміз енді. Енді жаңа Жасұлан мырза тілек деп қалдыңыз ғой. Қадырбек мырза, тілекті тілекпен жалғайық, жұп болсын. Біздің көрермен ғана қандай ізгі лебізіңіз болады, тілегіңіз болады. Сонымен бүгінгі сұхбатымызды қорытындыласақ. Енді барша ағайынның оразалары қабыл болсын. Бүгінгі қадір түні тілеген дұға тілектер қабыл болсын. Кешке жақын концертта келсін, келіңіздер, ән тыңдаңыздар, бір демалып қайтыңыздар. Енді мынау елімізде қаншама қиын жағдайлар болып жатыр ғой енді. Оны да ойлап жатырмыз. Енді жеңілдігін берсін, бәрі жақсы болсын деген ниеттеміз. Сабырлық берсін,
тек осындай жақсы күндерде амандықта жолыға берейік. Тамаша. Алғыс білдіреміз. Алтын уақыттарыңызды бөліп студиямызға келіп қонақ болғандарыңызға. Рахмет сіздерге, рахмет иә. Сақ жатқандарыңызға. Сұхбаттарыңызға дейміз. Жалпы бүгінгі шығармашылық кешіңізге сәттілік тілейміз. Көрермен көзайымына айналып, ыстық ықыласқа бөліне беріңіздер деп тілек білдіреміз. Әмин, айтқаныңыз. Бізде де кішкене кешке концерт деп қобалжып айттыңыз, енді әйтпесе көсіліп отырып айтып, ән жіберіп отырсыз күндерде. Рахмет сіздерге. Тамаша, өздеріңізге рахмет. Рахмет көрермен, дәл қазір өздеріңізге кезекті бейне материалымызды ұсынғымыз келеді. Енді әншілік өнерлері ой өрбіткеннен кейін өзек тақырып жалғастырайық. Бүгінде әншілер қауымының арасында мут видео түсіру сәнге айналған екен. Ата айтып тұрғандай, бұндай бейнероликтер ән мен әншінің көңіл күйін көрерменге жеткізеді екен. Жалпы көрермен тарапынан да белсенділік бұл бағытта байқалады. Әсілі мут видеолар дәстүрлі бейне клиптерді алмастыра алады ма екен? Біздің әріптесіміз тамаша бейне материал дайындаған, бір кезер салайық. Мен үшін бұл бір үлкен таңғаларлық нәрсе болды. Кім шығарды алтын? Айтыңызшы ма? Қиын сұрақ шыны керек. Адам мына жерінде тұрды ғой. Айтқан кезде деп ше. Ше есіме түсіп тұрған жоқ. Мүлдем. Құдайға шүкір, менің қарамдар өте көп. Блин, сендер бар ғой, вообще красавчиксің деп. Халық ақмақ емес қазір. Әдемі көрінеді клипқа қарағанда, меніңше мут видео. Мен қызықпаймын, мен тек қана ән тыңдаймын, болды. Қазір әншілеріміздің көбі бейнебаян түсірмейді, есесіне мут видеолар сәнге айналды. Бұл қаражат пен уақытты үнемдейтін көрінеді. Клип түсіру ол өте үлкен қаражат, және де қазіргі таңда клипке көп адамдар мән бермейді. Сол себепті оңай, жеңіл, әдемі қылдырып мут видео түсірген дұрыс деп ойлаймын. Барлығында бір үлкен қаражат жоқ, 10 000-20 000 долларлап жақсы әншілердің ішінде бір клип түсіретін, сондықтан неге түсірмеске? Ең бастысы айтады ғой, жақсы талғаммен түсірілсе болды. Барлығында ондай үлкен қаражат жоқ, онда тұрған ештеңе жоқ. Мен өзіме де мут видео түсіремін, жағдайым құдайға шүкір. Досанәлі Дауылбаев кейде бейнебаяндар қаралым жинамайтынын айтады. Оған себеп көрермен сұранысының өзгеруі, сондықтан әнші мут видеолардың пайда болғанына қуанады. Қаражат. Оған қаражат кетпейді. Яғни мобилографты аласың, оның еңбек ақысы бір 40 000-50 000 теңге болса, мысалы деймін да, 40-50 000 теңге, ары кетсе бір сағат түсіресің, 40 баласың, саласың, бітті. Оны программаны да біледі. Ал егер де бейне клипті нететін болсаң, өлдім дегенде орта бағым миллион. Миллион, сосын оны аласың да музыкалық порталдарға жіберу үшін оған кетеді бір 500 000. Қаралым жинамай қалса? Онда сен өкінішке орай боласың. Ал қазіргі бейнебаяндарға көрерменнің көңілі тола ма? Енді өздерінің қазір жағдайына қарай түсінбей жүрген шығар. Қазір енді сапалы болса да, сапалы болмаса да тыңдаймыз. Бұл видеоны не екенін білесіз бе? Не ол ұрады? Жоқ. Көңіл күйді білдіретін адамның сол сәттегі вайб деп айтады ғой, вайбын білдіретін. Әрине ол кез келген адамға сапалы бейнебаян ұнайды. Толыққанды сюжеті бар, сондай бір айтатын ойы бар бейнероликтердің шыққанын қалаушы едім. Актер Ғалым Махамбетов болса, шымшық сойса да, қасапшы сойсын деген пікірде. Өйткені бүгінде әншілер бейнебаянның орнына кино түсіруге әуестеніп кеткен. Осылайша киноиндустриядан табыстарын еселеуді қолға алған. Мен өзім клипті бар ғой, клипті киношный қылып түсіретіндерге мен соларды клип деп айтар едім. Айырмашылығы бар, конечно, обложкамен үлкен еңбек қой, ол кәдімгі клип түсірілген деген, ол кәдімгі кино түсіргенмен бірдей сценарий жазылады. Бұл үнемдеу. Мысалға біздің әншілер кино түсіріп кетті ғой бір кездері қатты. Сол кезде мен лучше кино түсіргенше, лучше клиптерін кино қылып неге түсірмейді екен деген ішімде сондай ой болатын. Қалай десе де талғамы жоғары тыңдарман, сапалы ән мен соған сай бейнебаян күтетіні анық. Қадірлі көрермен, біз тікелей эфирдеміз, хабарымызды жалғастырайық. Тағы да бір өзекті тақырып аясында ой өрбітетін боламыз. Кезекті тақырыбымыз бұқаралық спорт, кәсіби спорттың негізі деп аталады. Яғни спорт түрлері жайлы ой өрбітетін боламыз. Елге сәлем студиясына жайғасқан қадірлі меймандарымызбен таныс болыңыздар. Санат Мұсалимов, сурдо таеквондо ВТ түрінен Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген жаттықтырушысы, Айбар Қайратұлы, Қазақстан Республикасының спорт шебері, әлем чемпионатының қола жүлдегері,
Дәл осы атақпен Зурлана Неупакоева Қазақстан Республикасының спорт шебері әлем чемпионатының қола жүлдегері Аяулым Женісбекова атап өткендей жаңа атақтар мен Қазақстан Республикасының спорт шебері әлем чемпионатының қола жүлдегері. Қош келдіңіздер. Қош көрдік. Тамаша. Енді Бішкекте өткен әлем чемпионатына қатысып келдіңіздер, топ жардыңыздар десек те болады. Енді жарыстан алған әсер қалай өтті? Сол жайлы өздеріңізден білсек. Енді Қырғызстанның астанасы Бішкек қаласында екінші әлем чемпионаты өтті. Сурдо олимпиадалық тайквондо түрінен әлемнің 20-нан астам мемлекет қатысты, 200-ден астам спортшы келді. Өте мықты спортшылар болды. Бәрі бақ сынады бұл жарыста. Өйткені биылғы жылы бізде Алла қаласа осы жарыстан кейін Азия ойындары бар, Иран қаласында өтетін. Иран мемлекетінде Тегеран қаласында өтеді. Ол қазан айының 15-тен 30-ы аралығында Азия ойындары өтеді, Алла бұйырса. Бұл жарысқа енді бәрі бүкіл мемлекет жақсы дайындалып келген. Қазақстан ұлттық құрамасы 3-ші орын алды. Командалық есепте 2 алтын, 4 күміс, 8 қола медаль жеңіп алдық. Қазақстан құрамасы. Керемет. Сол осы жарыста Абай облысының міне осы спортшылар представлять етіп барды. Енді биылғы жыл бірінші рет барып тұрмыз әлем чемпионатына, шыны керек. Өте жаттығымыз жақсы болды. Жарты жыл семейде болған жоқ бізде, айтсақ та болады. Өткен сборлар өттік. Бірінші сборымыз бізде Көкшетауда, Бурабайда өтті. 15 күндей сонда болдық. Одан келдік, біраз демалдық. Қарағанды қаласында өтті. Былай айтқанда енді балалар тоқтаған жоқ қой енді. Үлкен еңбектің арқасында осындай нәтижеге жеттік. Бұл үлкен еңбек. Бұл жай келе салған жоқпыз, бұл балаларда жай келе салған жоқ. Бұл мен әрқайым қазақтың жастарына айтамын да, ең бастысы өзіне сенсе, алдыға қарай еңбек етсе, бәрі болады, жолдарды ашылады. Еңбекке қарай береді ғой, бәрін білесіздер. Иә, солай. Яғни дайындық қызу қарқынды болды дейсіз ғой. Өте жақсы болды. Айбар бірінші кездесуінде украиналық спортшымен шықты. Оны айқын басымдықпен ұтты украина спортшысын. Екінші кезекте мексиканың спортшысымен шықты. Мексиканың баласында айқын басымдықпен ұтты. Үшінші кезекте мына өзбекстанның баласы олимпиада ойындарының қола жүлдегері бала болды. Кішкене сәл басымдықпен ұтылды. Бірақ енді келесі жылы сөз берді: тренер, мен сізге олимпиада медалін алып беремін, еңбек етемін деп. Кешіріңіз деп мен айтамын, осыған да рахмет саған. Бұл үлкен еңбектің арқасы. Мына бізде Аяулым бірінші кездесуде Габон спортшымен шықты. Габон мемлекетінің 6-5 ұпаймен ұтып кетті бір очкоға. Екінші кездесуінде хорватиялық спортшымен шықты. Хорватиялық спортшыны айқын басымдықпен ұтты Аяулым. Үшінші кездесуінде қырғыздың спортшысына жол беріп қойды. Енді сәл енді ол қыз да мықты қыз екен. Енді Зурлана болса бірінші кезекте Индияның мемлекетінің қызымен шықты, үндістандықымен. Ол қызбен екеуі тембе-тем болды. Үшінші раундқа шыққан кезде Зурлана ұтып кетті. Екінші раундта Зурлана бізде Қырғызстанның қызымен шықты. Қырғызстанның қызына жол беріп, сол үшінші орынға етті. Жалпы байқауымызша Орталық Азия елдерінен мықты спортшылар. Иә, осы жолы общий командана жаңа командалық есепте бірінші орынды Корея мемлекеті алды, екінші Өзбекстан, үшінші орын біз алдық, қазақтар алды. Тамаша. Жалпы енді бұл додаға 20 елден 200-ге жуық спортшы қатысыпты. Бұл байқаудың дайындығы, дода өте ауқымды өткені белгілі. Енді осы тұста дайындыққа да тоқтала кетсеңіздер. Дайындық қанша уақытты алды? Жарты жыл дайындалдық қой осы жарысқа біз. Жарты жыл, 6 ай осы спортта Қазақстан чемпионаты болды бірінші. Қазақстан чемпионатынан кейін осы үш бала ұлттық құрамаға кірді. Зурлана Қазақстан чемпионы, Зурлана Айбар мен Аяулым екеуі күміс жүлдегері. Екеуі Қазақстан Республикасы сосын бірден ұлттық құрамаға кірді. Содан жаттығулар басталды. Әлем чемпионатына іріктеу жарысынан өтіп, бұлар міне Қазақстанның атынан барды сол үлкен жарысқа, додаға. Иә, тамаша. Дайындық шынымен де қарқын жүрген екен. Енді өзіңіз айтып өткендей, бірінші рет әлем чемпионатына қатысып тұрсыздар. Жалпы деңгей өзгеше ме екен? Өте мықты. Мына Корея мемлекеті өте мықты. Өзбекстан, мына өйткені олимпиадалық спорт түрі болғаннан кейін бұл жерге енді жай адам келмейді ғой. Бәрі еңбектеніп келеді. Маңдай терінің арқасында бәрі келеді де бұл жерде. Қайтсе де бұл әлем чемпионатында топ жару ғой бәрінікі. Бұл өйткені олимпиадалық спорт түрі болғаннан кейін бұған енді қарқыны өте мықты болды спортшылардың өздерінде. Бізде Қазақстаннан Айжамал деген қызымыз бірінші орын алды, және Диас деген Тараз қаласының 54 келімен салмақта болды, чемпион атанды. 2 алтын алдық біз сол Қазақстан құрамасы. Енді бұл жарысқа бәрі мықты дайындалып кепті. Мұнда дайындалып слабый келген балалар жоқ.
бәрі жақсы деңгейде келді. Бізде жақсы деңгейде барды. Енді соның арқасында осында 3 миллион алып қайттық бізде. Бұл да үлкен еңбектің арқасы. Тамаша. Енді спортшыларымызбен жақынырақ таныс болайық. Жалпы есімдеріңізді біз енді көрерменге айтып өтіп жатырмыз. Десек те қанша уақыт болды айналып жүргендеріңізге осы спорт түрімен? Сколько лет занимаешься тэквондо спрашивают? Один год, занимаюсь тем. Бір жыл. Сколько лет занимаетесь тэквондо? Тэквондо. Сколько лет? Один год. Бір жыл. Үш спортшымыз да бір жыл. Бір жылдың ішінде осындай жетістікке. Бір жылдың көлемінде осындай үлкен жетістікке жетіп отыр десек болады ғой. Тамаша, бұл әрине үлкен жетістік. Енді бұл жерде де спорт болғаннан кейін неше түрлі жағдайлар болады ғой. Енді бұл спортшының психологиясына да мән беру керек та. Өйткені әр бапкер, мен жаттықтырушы мен ойлаймын да, осы әр бапкер әр спортшыны сезе білу керек та. Бұл спортшының қиналып жүргенін сезе білу керек. Бір мұңы болса бойында сол сөйлесіп психологиялық жағынан дайындап, әр баламен былай айтқанда рухын ояту керек қой, былайша айтқанда рухын оятып, сен ертең осы еліміздің, жеріміздің, Қазақтың көк байрағын көтересің, сен мықтысың деп сенім артсаң, ойлаймын әр балада чемпион болады деп. Әр қазақтың баласы, егер де дұрыс сол балаға бағыт бағдар берсең дұрыс. Жігер берсең, бойына рух берсең. Енді біздің ата-бабамыздың бәрі батыр болған ғой, білесіздер ғой. Әрине. Біздің тамырмен келген бойымызда батырлық қасиет бар әр қазақта. Енді бұл әлем чемпионаты жоғары деңгейде, оның үстіне алғаш рет қатысты. Жалпы спортшыларда қобалжу қорқыныш болған шығар. Қалай жігер бердіңіз, қалай көрдіңіз? Мен айттым бұларға, ең бастысы бәрі өз қолында дедім да. Сен үлкен Семейден келдің, қаншама шақырым жерден, және сен жай келген жоқсың, Қазақстанның атынан келдің. Сен ойлашы дедім, сен ата-анаңның үмітісің, сен еліміздің, жеріміздің үмітісің, сен ертең осы жерде жоқ дегенде өзіңнің намысыңмен сен бұл жерде сен өзіңе байланысты дедім бәрі. Өзің мықты болса сен аласың, мықты болмайсың қайтасың үйге, пустой қайтасың, медаль де алмайсың, ештеңе де алмайсың. Еңбек қой, еңбек және өзіңе сендірдің, үшеуі де сол еңбекті ақтады, Аллаға шүкір. Өзім сол жерде көзіме жас алдым, шыны керек мен әлем чемпионатына бірінші рет барып тұрмын, және мүмкіндігі шектеулі жандарды апарып тұрып, менде былай айтқанда сенсация орындадық қой Абай облысы. Бүкіл Қазақстан тренерлері бәрі риза болып, санат міне шәкірттерің қалай жақсы, бәрі жақсы болды деп қуанып, бәрі өзінің жылы лебіздерін білдіріп жатты. Ол да біз үшін үлкен не ғой, қуанасың ғой ондай сөз естіген кезде. Жақсы сөз жарым ырыс дегендей солай ғой. Жалпы енді аға, өзіңіз тоқтала кетсеңіз, иә, бапкерлікпен қанша жыл болды айналысып? Мен 15 жыл болды міне биылғы жылы. Бізді енді Алла қаласа біздің осы жарысқа бүкіл жағдайымыз жасап жіберген олимпиадалық спортты дамыту дирекциясы, Бақытбек Босанов біздің директорымыз, және сол кісілерге үлкен алғыс білдіремін. Осы Абай облысының спорт басқармасына алғыс білдіремін. Осылай спортшыларды қолдап, олимпиадалық спорт түрін қолдап жатқандарына үлкен шын жүректен алғыс білдіремін ол кісілерге. Шыны керек спортқа жан ашып, міне санат, сіздерді балаларыңызды қолдаймыз, барып келіңіздер, біз сіздерге сенеміз деп жігерлендіріп ол кісілерді жібергеннен кейін бізге ол жерде енді жеңілуге болмады. Шыны керек жеңілу болмау керек болды да, жеңілуге шыны керек. Иә, керемет. Енді жалпы олимпиадаға, өзге елдердегі әлем чемпионаттарына ұлттық құрама барады. Қазақстан Республикасының ұлттық құрамасы барады. Ал ұлттық құрамаға іріктеу еліміздегі жастар арасында, елімізде Қазақстан чемпионатында іріктеледі. Қазақ міне бізде тағы да қазір екінші рет Қазақстан чемпионаты болады. Алла бұйырса ол мына маусым айының 2-сі күні болады Қазақстан чемпионаты. Содан іріктеліп бұйырса біз Азия ойындарына барамыз Құдай қаласа. Одан кейін келесі жылы Токиода олимпиада ойындары өтеді. Мына сурдо олимпиадалық бір жыл кейін өтіп отырады. Мына кәдімгі олимпиадада негізгі олимпиада, иә, өйткені былтыр Бразилияда өтті ғой сурдо олимпиада. Енді биылғы келесі жылы 2025-те Японияда өтеді Алла бұйырса. Одан кейін тағы да айтып өтейін деген, бізде сурдо федерациясының президенті Ишан Русан ағайымызға рахмет айтайын деген. Осы кісі таэквондоның Қазақстандағы президенті, осы сурдо таэквондоның. Сол кісі көп қолдап бізді, спортшыларға жігер беріп, осы соның да әсері болды бізге. Ол кісіге де алғыс білдіремін федерацияның президентіне Русан ағамызға. Иә, тамаша. Енді айтып қалдыңыз, жаңағы іріктеу Қазақстан Республикасының чемпионатында өтеді деп. Жалпы алдағы чемпионатқа Абай облысынан барып бақ сынайтындар бар ма? Бар, 4 спортшы дайын тұр қазір. 4 спортшы бақ сынап көреді, одан іріктелуі мүмкін ғой, иә? Алла бұйырса енді орын алады деген ойдамын ғой. Енді бұлар қазір ұлттық құрамада болғаннан кейін бұлар енді барын салады ғой, енді біліп тұр ғой. Бұлар қазір мемлекеттік стипендия алады, таэквондоның спортта орын алған үшін мемлекет бұларға стипендия төлейді спорт
тағы нәтижелер үшін бұл олимпиада спорт түрі болғаның стипендия жүреді бұларға. Бұлар қазір бұл айтқанда өкімет бүкіл жағдайларын жасып жатыр. Шыны керек. Яғни үлкен еңбектің арқасы. Жемісі, иә, былайша айтқанда. Бұл мен ойлаймын өзім, әр спортшы жас болсын, кәрі болсын, еш уақытта спортпен айналысу кеш емес. Сіздерге де болады айналысуға, бізге де мысалы тоқтамау керек. Өзіңізге 40 жаста болсаң да, 50 жаста болсаң да спортпен айналыса беру керек. Өйткені сенің жаңа бойыңдағы қасиетіңді дамытып, жаңағындай өзің спортпен шұғылданған сайын сен настроениең жақсы болады, көңіл күйің де жақсы болады. Былай айтқанда спорт енді былай жақсы пайда береді ғой адамға өмірде. Енді алдағы уақытта үлкен додалар көп екен. Жаңа Азия ойындары деп жатырмыз. Токиода өтетін әлем чемпионаты жалпы. Олимпиада бар. Олимпиада, иә. Жалпы енді бұл сайыстарға дайындық қалай жүреді, қалай жоспарлап жатырсыз? Енді қазір жоспар бойынша бізде қазір ең бірінші жарыс сол Қазақстан чемпионатына дайындаламыз. Жарыстан келгеннен кейін енді бұларға айттым, тоқтау жоқ, демалыс деген жоқ. Өйткені бізде үлкен додалар тұр алдымызда. Еңбек етеміз. Бұларда күн жаттығу күнде кезір. Күнде. Күнде жаттығады кезір. Ал жалпы жарыс жоқ кездерде күн жалпы жаттығу қалай өтеді? Мысалы, қанша уақытты бөлесіздер? 1,5 сағат, 2 сағат өтеді жаттығу. Мысалы, келет балалар, айта кетейін, осы эфирде отырғаннан кейін біз сурдо таеквондодан ғана емес, және пара таеквондодан дайындаймыз. Пара деген ана тірек қимыл аппараты зақымдалған дейді ғой. Бір қолынан айырылған, екі қолынан айналған адамдарды да мен дайындаймыз. Мен бар және Сұлтан деген тренер бар, бізде Абылайхан деген тренер бар. Үшеуміз сондай адамдармен жұмыс істейміз. Бізде үлкен былтыр үлкен жарыс өтті. Қазақстанның паралимпиадасы өтті өзіміздің ішінде. Паралимпиада ойындары. Сонда біздің екі спортшымыз қола жүлдегер атанды. Бірінші рет бардық ол жарысқа да біз бардық. Сонда жасы 50-ден асқан ағамыз Қошыбаев Сәкен деген менің шәкіртім, ол кісі сол кезде паралимпиада ойындарын қола жүлдегер атанды. Жас жігіттердің арасында шығып, жас ерекшелік бұл жерде жоқ деп тұрмын ғой, әр адам өзіне байланысты. Енді сіз ойлаңыз, 70-ші жылы қазір жасы қаншада? 54-ті ма? Сонда ол кісі қола жүлдегер атанды. Одан кейін біздің қарындасымыз бар, бізде қатысады, Нұрмұхаметова Аяжан деген. Ол екінші орын алды, күміс жүлдегер атанды. Ол кісілер де қазір стипендия алады мемлекеттен. Ол кісілерді дайындап жатырмыз үлкен жарыстарға. Ол кісілердің бірінші жарысы өтті, Қазақстан бір қола медаль алдық. Енді екінші жарымыз Кубок Қазақстан Шымкент қаласында өтеді, алла бұйыртса. Бәрі жақсы болса. Керемет. Енді шыны керек, өзіңіз тәрбиелеп жүрген шәкірттер топ жарып жатыр, жетістіктерге жетіп жатыр. Бұл әрине үлкен мәртебе, қуаныш десек те болады. Жалпы дайындықта неге мән бересіз? Қандай талаптар қоясыз? Мен ең бастысы талабым жаттығудан мүлде қалмау. Сен ауырыпсың да кел деймін да мен. Өйткені сен келді бір 30-40 минут болсын растяжка жасап созылып кет деймін да. Сен бойыңда егер намыс болса, сен ой мен болдым десең, сен оны өзің сындыра бересің. Ертең сен мысалға деп айтамын да, Айбарға, қыздарға да әлем чемпионаты болып жатыр деймін да, мысалға сен финалда тұрсың, міне жекпе-жек төбелесіп жатсың, сен бір жерінде ауыртып алдың, енді мына жерім ауырып тұр, мен шықпаймын деп айтсаң, ол келмейді ғой. Сен намыс болу керек бойында. Сен қаншама қазақ деген ел деп апарып атын шығарып қалтырсың, еліміз үшін сен барып тұрсың, ұят қой ол жерде сен намысыңды беріп қойсаң. Сол үшін ар намысқа бірінші мен мән беремін. Қазақи рух, ар намыс жігерлендіріп, менде шәкірттерім бар, басқа да бұлардан бөлек сау балаларды дайындаймыз. Ол балаларға да сөйтіп үйретуім мүмкін, өйткені сенің бойыңда сені ата анаңның үмітісің деп айтамын да, үйретіп. Өйткені сені ата анаң осы жерге спортқа бергеннен кейін саған үміт артып отыр. Ертең осы баламнан бірдеме шығады, менің балам ертең елімізге, жерімізге қызмет етеді, біздің атымызды шығарады деп сөйтіп мен оны жігерлендіремін. Менде әр күн жаттығудың алдында 10 минут ұлттық тәрбие өткізем мен. Балармен сөйлесем, сабақтарын сұраймын, қалай, көңіл күйің қалай, үйде бәрі жақсы ма, бәрін сұрап, бәрі жақсы болғаннан кейін жақсы тілектерімді айтып, сөздерімді айтып, рухтарын оятып, республика Қазақстанымыздың әнұранын айтып, содан кейін жаттығуды бастаймыз біз. Емес, яғни тек қана физикалық жаттығу ғана емес, психологиялық тұрғыдан да психологиялық түрде рухани, қазақи тәрбие, соның бәрін өте мән беремін. Өйткені біздің қазақи тәрбие қазір қоғамда шын айтсақ жоғалып бара жатыр, өздеріңіз білесіздер ғой. Сол үшін біз оны қайтадан жандандыруымыз керек. Әр қазақтың баласы мысалы, әр қайсымыз бірі болсын елімізге пайдамыз тигізуіміз керек. Сол қазағымызға пайдамыз тигізіп, егер де мен өз арманым осы еліме пайдамды тигізіп кетсем, мен ешқандай арманым жоқ деп ойлаймын өз басым. Қазақтың балаларының рухын оятып, мына көзіндегі көз жанарындағы отты оятып, ертең ол мықты адам болып қалыптасса, кейбіреу чемпион болмай ақ қойсын, жақсы адам болып қалыптасса, мен үшін ол үлкен жеңіс, шын айтқанда. Керемет. Жан жақты жаңағы дайындауға, дамытуға тырысасыз, өйткені мен өзім ойлаймын да, өйткені бұл балалар ертең дұрыс болмаса, ол менің кінәм.
Өткен мен өзімнен іздеймін де оны. Сол үшін мен тырысам өзімді жақсы адам болып, бұларға жақсы тәрбие беруге өз жағымнан. Және бұларға мен енді менен қарап бұлар үлгі алады ғой. Мен өзім дұрыс болсам, бұлар да дұрыс болады ертең. Сол ғой. Өткен Абай атамыздың сөзі бар ғой. Сенің жақсы болып қалыптасуың жақсы анадан, жақсы атадан, жақсы ұстаздан, жақсы достан дейді. Көрдіңіз бе? Соған да өте мән беруіміз керек те біз. Өткені қаншама ол сөзде қаншама мән мағына жатыр. Өткені сол бала адам өмірге келгеннен кейін бір бәріміз бір миссиямен келдік қой енді. Сол енді елімізге бір пайдамыз тигізіп, осы қазақтың жаңағы атын шығарып, үлкен-үлкен додаларда топ жарсақ үлкен бақыт деп ойлаймын. Тамаша. Сәл сұхбатымызды үзетірейік, сәлден кейін жалғастыратын боламыз. Қадірлі көрермен, өздеріңізге кезекті айдарымызды ұсынғымыз келеді. Ел назарын аударған спорттағы соңғы жаңалықтарды біз Спорт Ньюс айдарынан білеміз. Қадірлі көрермен, әдеттегідей Спорт Ньюс айдарын бірге тамашалайық. Соңғы жаңалықтарды бізбен бірге біліңіздер. Армысыз қымбатты көрермен, эфирде Спорт Ньюс. Соңғы спорт жаңалықтарына көз жүгіртейік. Алматыда әскерлер арасында қазақ күресінен ашық турнир өтті. Республикалық бәсекеге еліміздің барлық күшті құрылымдарынан 50-ден астам спортшы қатысты. Турнирдің ерекшелігі жеңімпаздар қазақ күресінен өтетін дәстүрлі Қазақстан барысы турниріне жолдама алады. Сонымен қатар биыл алғаш рет жас сарбаз қозғалысының тәрбиеленушілері арасында жас сарбаз барыс атағы үшін жарыстар ұйымдастырылды. Турнир қорытындысы бойынша бірінші орында Қорғаныс министрлігі орталық спорт клубының спортшысы сержант Әділ Оразбаев иеленді. Ал жас сарбаз барыс атағы десанттық шабуылдаушы әскерінің жас барысы Нұрсейіт Сағыбаевқа бұйырды. Батуттағы гимнаст қарағандылық Данил Мұсабаев Парижде өтетін олимпиадаға жолдама алды. Бұл Қазақстан ұлттық құрамасының осы спорт түрі бойынша алғашқы лицензиясы. Данил Мұсабаев 5 жасынан гимнастикамен айналысады. Бапкері Сергей Вертякиннен 20 жылдан бері тәлім алады. 2022 жылы әлемдік рейтингте бірінші орынға шығып, кейін Азия чемпионатында жүлдегер атанды. Бұл жеңістері жерлесімізді жігерлендіре түскен. Тынымсыз еңбегінің арқасында бала күнгі арманы олимпиадаға бару мүмкіндігіне қол жеткізді. Париждегі басты жарыстарға 16 ер батутшы және сонша әйел қатысады. Халықаралық гимнастика федерациясы олимпиадалық лицензияларды жеңіп алған ерлердің тізімін жариялады. Халықаралық гимнастика федерациясы олимпиадалық лицензияларды жеңіп алған елдердің тізімін жариялады. Олардың ішінде Данил Мұсабаевтың да әлем кубогы кезеңдеріндегі көрсеткен өнері жоғары бағаланған. Дегенмен, соңғы жарыс оңайға соқпапты. Қазақ қызы тұңғыш рет Эверестті бағындырмақшы. Батыр арудың есімі Анар Бурашева. Жер шарының ең биік шыңына сапар 6 сәуірде басталады. Алматыда жасақталған арнайы экспедицияның тәжірибелі альпинист Мақсұт Жұмаев басқарады. Еліміздің көк туын биікке көтермек экспедицияның мақсаты жастарды патриоттыққа, спортқа тәрбиелеу. 32 жастағы Анар Бурашева Skyrunner спортына дейін банк менеджері болған. Қаржы саласына артқа тастап, тауларда жүгіріп жүргеніне 10 жылға жуықтапты. Алматы марафонының тұрақты қатысушысы Талғар Хан Тәңірішіңі, Монблан және Келиманджаро арасында биіктерді еңсерген. Ендігі мақсаты аспанмен таласқан Эверестті бағындыру. Ол теңіз деңгейінен 8848 метр биіктікте орналасқан. Анардың алға қойған мақсаты орындалса, әлемнің ең биік шыңы Эверестке шыққан алғашқы қазақ қыз атанады. Осыған дейін бұл межені әлемде 799 әйел бағындырыпты. Мұндай атаққа ие болу оңай емес дейді 8848 метрлік шыңға қазақтың туын екі рет тіккен Мақсұт Жұмаев. Жарты жылдық физикалық дайындықтан бөлек спортшының жүйкесі берік болу керек. Олимпиадалық рейтингте 3-ші, ал әлемдік рейтингте 4-ші орында. Қазақстандық Әбиба Әбужақынова Халықаралық дзюдо федерациясының жаңартылған тізімінде бірнеше саты жоғарылап, қазақ қыздарында бұрын-соңды болмаған көрсеткішті тіркеді. Айта кетейік, Әбиба биыл өзі қатысқан ресми турнирлердің бәрінде жүлдеге ілікті. Ал мен Португалиядағы Гран-приде және Бакудегі Гран-слэмде қола жүлдегер атанды. Артынша Анталиядағы Гран-слэмде тағы қолаға, ал Ташкенттегі Гран-слэмде күміске қол жеткізді. Соның арқасында олимпиадалық рейтингте 4576 ұпай жинап, 48 келіге дейінгілер арасында үздік үштікті түйіндеп тұр. Қадірлі көрермен, әзірге осы спорт әлемінен жағымды жаңалықтар көп болғай.
Клиферден қымбатты көрермен, хабарымызды одан әрі жалғастырайық. Енді студиямызда спортшылар бапкерден бөлек Қарлығаш Сәрсенбенова ханым отыр. Енді балалардың, спортшылардың кураторы, ұстазы. Енді жалпы балалардың біліміне өзіңіз тоқталып өтсеңіз. Енді айта кетейін, мына балалар енді біздің политехнический колледжде оқиды. Биыл бұйырса бәрі бітіреді. Айбар мен Зурлана не парикмахер болады. Аяулым вычислительная техника программист болады. Енді енді айтатын оқулары айбат, стипендия алады. Айбарды енді повышенный стипендияға не тейін деп, бірақ олар енді өзінің нелері пособиялы бар, поэтому по закону не положено. Сон енді тренерге мында бір рахмет, осындай менің балаларымды алып, осындай жеткізгеніне шында мында бір рахмет сізге айтамын. Сол енді. Мен өте қуаныштымын, что осындай менің балалар, құлағы естімейтін балалар именно чемпионатта мындай жетістікке жетті. Керемет. Шанат Мырза, енді жалпы балалар, спортшылар қаншалықты белсенді, өздері де талпынып тұратын шығар, өзіңізге келіп. Әрине, өздерінде ең бастысы желаниялар бар ғой бұларда. Ниет бар, жақсы желания болғаннан кейін бұларды дайындайсың ғой, өйткені мен өзі былай балам біліп қоямын да, көргенде желаниясы бар ма, жоқ па, мысалы қараймын да, соны өстіп. Көңіл күй болмай тұрса да сезіп тұрамыз ғой, білеміз ғой. Сен қарайсың, соны сұраймын, сен желанияң бар ма, жоқ па. Соны айтады балалар, неге бүгін көңіл күйің болмай тұр, осындай болды, осындай болды деп бөлісіп айтады кейбіреулер. Кейбіреулер айтпайды. Енді ұрсатын кезде ұрсып аласың, өйткені бұларды енді тәрбиелеу, спорттан бөлек жақсы жағына тәрбиелеу керек қой енді бұларды. Соны тырысамыз сондай жағынан көмектесіп нетуге. Былай енді баладан көрініп тұрады шыны керек. Бапкерлердің бәрі білетін шығар, өйткені бәрі көріп тұрады, біліп тұрады. Тамаша, енді жалпы бапкерлік оңай дүние емес қой, әр спортшының өзінің мінез құлқы болады, психологиясы болады. Бұл ретте енді бапкер үшін де жаңағы психологиялық біліктілік қажет шығар, әр баланы түсіне білу үшін. Өте қажет қой, әр баланы түсіне білу, бұның қандай проблемасы бар, сен соның бәрін білу керексің ғой негізі. Сен бапкер болғаның тағдырын алаңдау керексің деп ойлаймын да. Әр Қазақстанның түкпір-түкпірінде қазір қанша мен енді мықты тренерлер бар ғой, сол мен өзімді мықты деп санамаймын. Ортасында жүрген біреуміз ғой. Бірақ енді мен ойлаймын да, әр бапкер өзінің шәкіртіне тағдырына алаңдап, ертең бұл қандай адам болып қалыпаса деп сөйтіп алаңдап, бұл баламен жұмыс істеп нетсе, ертең сөзсіз ол баласы чемпион болады деп ойлаймын. Одан кейін жастарға айта кетерім, еш уақытта спорт кеш емес. Жас балаларға айтамын, қазір көресіз ғой, жастар көбі былай айтқанда слабый көп жастар. Спортпен шұғылданбайды, сотка құшақтап жатады үйде, ол соткадан қаншама информация алып жатыр. Сол мысалға мен ата аналарға да өзім тренировкада ата аналарыма да ұрсам, жазамын ватсапқа группаға, балаларыңыз телефон құшақтатпай жатқызбаңыздар, тренировкаға жіберіңіздер деп ұрсып айтамын. Енді мен өйткені оның тағдырын алаңдағаннан кейін айтамын ғой, әйтпесе кейбір ата аналар түсінбеуі де мүмкін. Өйткені мен оның бала болашағына ата анасы күні бойы жұмыста, ол бала қандай информация көреді, өзіңіз ойлаңызшы ол телефоннан. Сол үшін біз оған да мән беруіміз керек. Әр бапкер, мен ғана емес, қазір қаншама бапкер бар дайындап отырған, ол кісілер де мән беретін шығар деп ойлаймын. Бірақ енді жастарға айтарым, еш уақытта алғаннан қайтпай, тек алға жүріп дамып өздерін етсе. Мен де қарапайым ауылдың баласымын, спортқа келдім, кеш келдім, бірақ мен осындай нәтижеге жеттім. Бұл еңбектің арқасы бәрі. Біреу ойлауы мүмкін, мен спорт кеш деп, кеш емес. Әр адам сенім болса мына жерде, жүректе сенім болып алдыға қойған мақсатына жетеді сөзсіз. Еңбек керек оның бәріне. Жай келе салса ондай болмайды ғой. Еңбек етсе бәрі болады негізі. Қазақ айтады ғой, еңбек етсе ерінбей, тояды қарын тіленбей деп айтады ғой, мақал бар ғой. Иә, дұрыс айтасыз. Енді жалпы бапкердің жаңағы алаңдауы дейміз ғой, ол жарыстарда байқалатын шығар. Иә, мен сондай адам, көп нәрсені жүрекке қабылдаймын да, эмоцияда менде көзім жас шығып кетеді, уайымдаймын. Сол менің досым Абылайхан тренер айтады, сен сағат мейірбан жүрексің, анау мынау көп жүрекке қабылдайсың. Мен айтамын, мен қалай мен қабылдамаймын, мен уайымдаймын ғой әр балам үшін. Мысалы тренеровкаға келмей жүрсе, мен звондаймын. Екі үш күн келмей қалды ма, күнде таңертең звондаймын, келмей қалса не себеп, неге келмеді, ата анасына айтамын, справка әкеліңіз, неге келмей қалды, может ол келмей қалды. Кейбір балалар болды, ата анасына бардым деп өтірік айта салады. Соның бәріне алаңдаймын да, өте мән беремін мен. Тамаша. Енді жалпы сайыс кезінде біз мысалы әлеуметтік желіден де көріп байқап тұрамыз, өзімізде қатысты, енді жаңағы бапкерлер кеңес беріп тұрады, иә, жаңағы сайыс кезінде. Бұл қаншалықты маңызды? Негізі
егер ана спортшы есту қабілеті айтады ғой, естігіштігі, сезгіштігі, біреудің көргіштігі жақсы айтқан ана сөзбен айтпайды. Егер де спортшы сезгіштігі жақсы болса, сен айтқан сөзіңді тезден қабылдайды да. Айбарда бір жақсы сол сезгіштік жақсы. Айтқанда бәрін қабылдап алады, соны жасайды. Үлкен сондай қасиеті бар бұл баланың өзінің бойында. Ол айтам бұған осыны істе десем, соны істейді. А кейбір балаларға айтсаң істемейді ғой. Өзінікін істеп, жаңағындай былай нетіп жүреді. Содан кейін қарасаң, айтқан істейді Айбар. Қыздар да солай айтқан істейді бір жақсы. Не айтам соны істеп шығады. Осындай план қоямыз ғой енді бойға шығарын алдында. Міне қазір осыны осыны істейсің, артық нәрсе емес істеме, өйткені сен қазір шаршап қаласың. Өйткені сол үшін сен керек нәрселерді ғана істе, болды. Сонда кеңестер беріп отырамыз енді. Айтып, былай түсіндіріп. Керемет, енді нақты алдағы уақыттағы жоспарларыңызбен таныс болсақ айтып өтсеңіз. Бөлісе кетсеңіз сіздерге. Енді қазір жоспар сол Қазақстан чемпионаты. Одан кейін келесі аптада біз Астана қаласына жарысқа кетіп барамыз. Қосшы қаласының әкімінің кубогы. Осы үшеуі барады, шығады бұйырса. Одан кейінгі сол ең маңызды сол Қазақстан чемпионаты болып тұр ғой қазір бізде. Одан кейін мына қазан айында өтеді. Сол жаңа айттым ғой, Иран мемлекетінде Тегеран қаласында Азия ойындары өтеді. Соған керемет. Енді біздің көрерменге ізгі тілектеріңіз, лебіздеріңіз болса, мархабат, сонымен бүгінгі сұхбатымызды қорытындылайық. Рахмет. Енді еліміз мына жағдай болып жатыр ғой, су тасқыны, сол елімізге жеңілдік берсін, халқымыз аман болсын, қазақтың бағы ашылсын еліміздің. Қаншама мықты-мықты мен деген, елім жерім деген азаматтар көбейсін, азаматшалар көбейсін. Сіздерге рахмет, творчестволық табыс тілеймін, жұмыстарыңыз жемісті болсын. Осылай қазағымызға қызмет етіп жүре беріңіздер сіздерді. Керемет, алғыс білдіреміз. Алтын уақыттарыңызды бөліп студиямызға келіп қонақ болғандарыңызға, өздеріңізге де жетістіктеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Бұл тек қана бастамасы болсын. Алдағы сайыстарда, додаларда, әлемдік чемпионаттарда, олимпиадада тек биік шыңдардан спортшыларымызды көре берейік. Енді сіз болсын, Қарлығаш ханым болсын, бұл әрине игі іс десек болады. Балалармен жұмыс жасап, ары қарай жетілдіріп, қолдау көрсетіп дайындау, бұл әрине үлкен игі іс. Сондықтан сіздерге де алғыс білдіргіміз келеді. Алдағы уақытта тек қана сәттілік. Көп-көп рахмет дейміз. Рахмет шақырғандарыңызға. Мың алғыс. Спасибо. Өздеріңе де рахмет. Қымбатты көрермен, осымен хабарымызды қорытындылаймыз. Елге сәлем хабарының бағдарламасының кезекті шығарылымында жүздескенше дейміз. Біз сіздермен қоштаспаймыз. Аман сау болыңыздар. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.